back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive the battle. One for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on time. Take one step for the jump. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive the battle. One for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on time. Take one step for the jump. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end.
All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive the battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on time. Take one step for the jump. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive the battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle
one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive the battle. One for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on time. Take one step for the jump. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors. Так, жігіттер. Так. Баршаға ассаламу алейкум. Так, кіре жігіттер. ID парольді салды. ККСЛА. Да. ККСЛАда сап беріңіздер. Басқанда қажан басаңат басыланды жігіттер. Тек кіре береміз. 11 минут өтті. Да, жігіттер. 10 минут өткізіп қалса батпыз. Өмеге сәлем. Мен аккаунт кіре алмайтпан, жәрдем беріп жіберем. Да, оны білмедім. Сақ болу керек өзіңізге. Лайк басып қалайық жігіттер. Да, лайк басып қалайым жігіттер. Шүкір Алла, жақсы қалай өзімді. Цеза, қалай салмасам ба? Да, Цеза қырсы қалай ордамасам жақсы. Цеза, контент мейкер білесер. Қарылпап қап жем. Да, 10-37 рухлары. Актив бізде. Ассаламалейкум, жақылай амасам ба? Жақсы шүкір. 10-37 дұршесерге. Активсіздер. Қомшекті бір старкапи. Бір емес шарсын деймі. Индира Жомратова қалай бұратың жақсы? Да, Индира Жомратова бірінші келді бізде. Ассаламалейкум. Ендіге өткен баршыға ассаламалейкум. Негап. Да, тыншылық. Бізде бәрі жақсы. Еркін Жиенбаев. Ютубер Рэмбо. Ассаламалейкум. Алейкум ассалам. Так, бүгін бізде Прак бірінші ойын азырды жігіттер. ID пароль ID парольді салды. Абылай табынбайып. Го. Да, ID пароль енді салды жігіттер. Деп жазған еді. Сәлем, всем удачи, да, Цеза, рахмет қолы үшін. Брат, дауысыңыз асты келіп атырыпты. Астен сөйледім өзім. Папаң сөйле. Олай не? Болмайды ғой. Так, жігіттер, астен сөйледім өзім. Бізде, так,
Так, жігіттер. Ақыры кірдік қой бірақтан да. Ақыры кірдік. Не болды, өйтіп кіре алмай. Так, жігіттер, бізде уже былай әрәңгер уже деп барлығы тасталды. Енді тиісі солып кетеді ал. Үлгердіңіз бе? Ютубтағылар жігіттер. Да, 12-201 деген команда бар екен, бізде. Тегілеріңізді солай өзгертсеңіздер. РК, КХЗ, 1337, 13, КР, Қарақалпақ. Да, қыздар, Экзе бар бізде. Так, Team of Hunters. Да, РБК деген команда бар еді. One Way. Қыздарымыз. Так, 64-65 игрок жігіттер әзірде елі уақытты қойын өз жерге дейміз. Да, именно осындай уақыт жігіттер.
Қамыз аласың көктеді. Сол енді. Қанша уақыт қалай шықсың сен? Мен наушник керек емес, просто сыпай жатқан. Қалайсың да біздің кастың балалар? Бахатыр, шахмардан, ашын. Есте берсін. Сен де жер қалай. Да, ойын осыған жігіттер, білесіздер. Так, жігіттер. Так, жігіттер. Донат шықпайды ғой, Рильба. Істедім деп атыр едің ғой, да? Жігіттер, бізде донат бар. Да, енді қолым ұсып қарап отпан. Так, Цезадан каналға үміт. Шаршама, Рильба, Адуши, Цеза бізде донат істеді. Контент мейкер ең алды. Да, қолау, әзірде қолау отырыпта. Қолаушылар бар жігіттер, бізде донат істеп отқалар баршылық. Цезадан болды донат әзірде. И одан да бөлек Мирас PUBG-мді донат істеп отырыпта.
Қалай, енді кетіп жатыр ма стрим? Болады, баса берің, адуші. Мирастан да келіп жатырды. Ерғазы, бұл жерде жігіттер. Так. Да, рахмет жігіттер баршыға. Ерғазыдан. VCF сила, да. VCF игрока, бұл да әзірде. VCF тұрып атыпты жігіттер. Тұрған состав болып тұр ғой VCF. Қандай олд командармен тіресуде. Да, Енкес Қарекеңнен де қолаулар кеп атыпты. Енкес Нукус Киберспорт или No Killer Sleep. Да, киллсіз ұйқламайды деген командамыз. Стримге өмет, адуши. 13-37 ируқларынан да бар қолау. 13-37 ируқларда актив. Слот сатып алайық стримге өмет. Слот. Да, сатылады шықтыр. Кралмайт қалар. Именно. Бірақ уақытында кіруіңіз керек. Да, Цезодан. Всем Каракалпак сила. Ритба удачи. Да, Цезодан. Да, молодец. Душе житер. Қолап атқан баршыға үмет. Рахмет. Бізден отсылкасы житер. Так, бұл жерде Егіл Ханзодан. Файт. Да, Егіл Ханзо. Зипизи Полат, да, Нұрдаулет, РК Бұлай. Бізде 25 команда елі тұрып дегенменен. Да, ойыншарымыз азайып баруда. Файтлар көріп атпақ станбай. Да, білесіздер жігіттер, так қылып жату, ондай как лишний движение, как креся болу. Ондай затлар біздердің Қарекең ируқларына жараспайды. Да, ондай қылмайды да. Да, егіз ируқларынан да файтлар көратпыз. Так. Егіл Ханзо. Бұл жерде пачекеде жігіттер. Да, соқсы жағдайлар. Кема фантияс қой бұл теза біздің. Сансет, Илхам, Торнадо. Да, Торнадо еді бұл. Лидеров мафия бізде. Так. Лидеров мафия, да, бұл жақта. Торнадо. Да, бұл жақта. Қаншама келдір алды. Бұл жақта қандай да? Егел Ханзо, да? Прайд класс, так. Да, Excel. Что за Excel? Так, пизи платар. Сансет кетіп қалды. Дегенмен командасары. Яқсы, енді санш қоймайса керек. Да. Ашықтылай көреміз файтта. Да, жеп қойды. Себебі бір өзі жалғас. Командаластары. Бұл жақта Лидеров мафия. Да, басқа жаққа қырғымай бән әзірде, бірақ ол жақта ешкім жоқ. Так, бізде 95 регион.
Так, бізде қазір файтлар көреміз. Қайта файт. Да, таза команда бізде Эрис Сигма, Энкес, Виппен бірге. Вип Мейрамбек қазірде 2 килл. Ал командастары менен. Quick. Да, ассалаумалейкум, брат. Бекзаттан еді бол. Қалай амансыз ба? Жұмыстарға, стримға үмет. Чаршамаң, миллионларға жетем, подписчик, от души, рахмет. Бекзат. Бұл қарлы пагерлықтарын қолдауға мотивация бойынша. Жетем подписчик бойынша, ақша бойынша да қырысыны көрсет. Жіберің классын балаларына біздің. Қырысы деген не? Краса деген не? Жектер, түсінбей қалдым. Так, біз жерде файт көрек, лидеров мафия кіріскен бұл керек. Файтқа бізде 22 команда. Сондағы 3 команда минус деген менің 39 игрок жоқ. Да. Ярканы көрсетсе бірақ. Да, ярка көрсетеміз, жігіттер. Зұлқан Дияр, Назарбаев, адушы. Қазір көрсетеміз, жігіттер. Да, бір өзі. Да, деген менің әмме команда топқа күресуге. Әмме командада шанс бар. Себебі 22 команда. Сонда 3 команда яқ минус. Бірақ 61 игрок. Дегенмен командалық ойын әзірге дейін дауым ете тұрды. Жігіттер ойыншылар саны көп. Соның үшін пинг мәселесі болады. Әмме жақта болады жігіттер. Қаяқты ойнақ ойын болады. Ойыншы азаю керек, 60-70 игрокқа дейін түсу керек. Әзірде жақсы болады. Да, Кер. Да, біз жерде бізде. Да, ярка да бар бұл жерде. Так. Кто ойнайды ярка? Шутник гвардия. Шутник толмается. Бұл жақтан нок шутник, команда капитана. Ал Крейзи. Ренкоку. Ата бұндай атлар қақында бола бір шектер. Жүзді қиын айтылады. Да, минус. Коля еді бұл. Бұл жақта гвардия минус. Капитайны. На регион. Хулиган. Жеті лаки, Мруза, да, минус. Қатты командалық ойын көрсетті. Хулиганнан 5 килл, команда есабында 7 килл жетер. Классым боламыздар. Кер Зико мен. Зико, брат, қалайсыздар, амансыздар ма? Кірсі. Кірсіні көрсет жердеңе қақтан білейін ол. Пұл бойынша да дегенге, ізіне кірсі дегенге пұл бірлік шәрді ойлап қалдым бекзат. Да, екі көрсетсе, брат, да, сейчас көрсетемен. Классым болар ботла, да. Ойыншы өт жеті. Не, адекват, не ботларыңызды жинастырып жүрің. Да, Томи, не болды? Сен вешін аразысың. Бұл жақта жіктер. Егізе. Вес игроклары. 13-37 бізде. Гонор, Коко.
Егіз еуроплармен файтқа кірісуге жақын. Сондағы 6 команда минус болды әзірде, бірақ 48 игрок ойыншыларымыздың жартысы жоқ уже жігіттер. Hamma файтқа кірісіп кеткен. Рахмет, қалай өзің? Қарма, алмай шаршамада. Жақсы біздерде де. Рахмет болады. Шүкір, жігіттер, бәршес қолап атыпты, қарпау керуқларын көтеруді дәлше басып атпас. Көрсетіп жіберің. Карса ма? Карса, аждар. Көрсетеміз бекзет. Так, бұл жақта Enix. Да, Герачка. Да, бір өзі. Егзерплана қырса. Так, что за тема в Hunters? VCF VIP. Да, шу бір жерде жігіттер. Әзірде VIP пені тема в Hunters. Қызы жағдай бірнеше мәрте. Да, 13-37 егзерплана. Не қылды? Стримге жетіп келді ғой бірінші Томми? Сенің адекватный дегені. Стримге бірінші жетіп келді. Мияқта енді құлап боласың. Жұмыстан асық келеміз, қалып қоймағанбыз. Да, мен де зорға үлгерем. Да, мен де қалып қоймайын деп. Сіздер ешкеп мені жеп қояды ғой? Жазып. Жігітлерді. Да, одан бетте өзімді асығаман. Қанша микроларымыз күтіп отырады. Да, өзіме ем қызық. Так, бұл жерде 4 игрок VIP. Цеза, дырын мен жатылда. Сансет, Элхамда. ECF, жақсы. Зажимер бар, қорқуға болады. Да, 4 бір жерде VIP игроклар неге олай жәлесі Sarvation солай ғой, VIP. Так, VIP игрокларына бұлай тығыз ойнаған жараспайды негізі. Теракс қазірде минус. Сансет. Да, бір-бірден нок, минус. Так, жігіттер, VIP қалай азайып қалды, ждолның ішінде тұрып алып. Да, бұл жақта VCF-та қарсылық көрсетіп алдырыпты. Жасик бұл жақтан қарсылық көрсетіп жіберді. Да, VIP қолайшы жағдайда, местерге айттым. Да, VIP-ті жақсы. Именно, өзімізді практа актив болып жүрген жігіттер. Так, да. Томми, нормальный виз болса, сұлу қылып, Томми. Бізде қырып қаламыз отайын, Томми. Білесің ғой? Нормальный, сұлу қылып виз болса, қабылайды олар. Так, бұл жерде тема в Hunters. VIP, онда VIP сіздерге олай тығыз жайласқан. Кесвит. VCF, сондағы 2 игрок. Жасик, хамде Кинг, жігіттер. Қандай, тема в Hunters-там, VIP-там қалай жоқ қыз бергенді көрдіңдер, жігіттер. Бұл жерде VCF. Да, екінші состав жігіттер. Да, ондай затты айту жақпайды дегенмен да. Өздері солай бөлініп алған. Ең главный состав емес. Жасик молодец. Да, контент-мейкер Жасикті. VCF, күшейіп бұратыр жігіттер адуер. Да, турнирді олай ойнай алмады. Қиналды. Сондай ақырын ішкем ойнап берді. Дегенменен өзіне сенеді олар. Ой, Томми. Сен блоқла жетпің ғой, сана сообщение өшіремен деп Томми. Так. Так.
жігіттер. Бұл жерде все. Давай жігіттер, лайк басып отырамыз, қолдап отырамыз. Бізде прак уже активпіз. Өзіміздің қарапайымдылықтар бәрі 15 еуро, 15 команда 35 еуро. Не болды жігіттер? Кем-кемнен еуроларымыз азайып. Командар оғада көп, 14 команда. Да, ярко бізде фул. Кеше бастағы жігіттер 2 ойынымызда фул алып берді. Ярко командасы 2 ойында бастағы. Кеше күнгі. Бродан Ахмет, бро шака. Бро дейді. Бродан Ахмет, да? Рахмет, жігіттер, ваши қолыларың үшін. Go Ливик ұстан кейін Foxy PM, да, бізде де Ливик ешқашан болмайды, болмағаны. Да, зөрлі болсын. Бро деген, қандай бол? Бродан Ахмет. Кламбо. 13 команда бізде. Ярко, не болды? Не істеп жүрсіздер? Хиросима айназар иско. Чо там, не істеп жүрсіздер? Ярко. Ешкім жоқ? Біреу машина тастап кеткен ғой. Да, 32 еуро. VCF, да, бізде келлер саны. Жасикпен кейін жақсыдан дем қалып жігіттер қалай. Минус қол жіберген көрдіңдер 2 скорттар. Жеті кел. Бір-бірін түсініп отырып та оғада. Жақсы. Күшейіп кеткен ғой. Да, кейін саған фишкалар үйретем білет. Содан кейін екен ғой, күшейіп кеткен. Айтып көрем, қайтпайсың ғой. Және Ерангел құлыңда. Яқ, осыдан кейін Мирамар, и одан кейін Ерангел бат жігіттер. Да, ауа клан ғой, да. Ауа клан. Аха, бро деген клан дейінде сөттің жігіттер. Рома. Кім Рома? О, Фокси, PUBG-ға кір. Аха. Бронокос, eSport. Ондай клан еспеппін жігіттер. Бірінші естім, серьезно. Онда VCF. Өзде. Курама. Брат, еще Ерангел ма? Яқ, жігіттер, кейінгі ойын. Ширамар, одан кейін Ширангел, одан кейін және Ширамар. Ширангел көтеріп. Томи, неге аузың сондай? Сен блоклап турыған екенмін бар ғой? Сен блоклап алдым деп бүкін оттың ғой мен. Так, егізі, бізде хомчик қалды. Ойыншы команда. Ал бұл жер хомчикпен бірге бір жағдай. 22 мен 20 команда. Қызыл шырақ, яшыл шырақ болып тұрып тазы берді. Да, хомчиктің пайдасынан шешілді. Да, тек не қанды біздер көрмейміз хомчик. Көріп қойдық. Экзе бар ғой, өзіңіздің обалы шоғыттың бар ғой. Тағы солай лишний как істей берсек, мені кешіресіздер. Сіздермен айтысып та отырмаймыз. КХЗ. Пайдаңыз тимеді ма, зияныңызда тимесін жігіттер. Команда тапқан, да. Всех. Сен всехсың ғой. Командаға өтіп. Тегіңді өзгертсен, любой команда алады сен. И ойының жақсы болса. Особенно составларда я ойнатады ғой. Хиппоботты көрсетің. Қарсы көрсетем жігіттер. Жораң ғой, да?
КХЗ. Зико. Голд. Так. КХЗ. Кар. Карагалпак. З. Так, кіріп келуде. Күтолға жыр. Таяр. 2-ге 3. Да, шутник, хулиган. Коля. Бізде гордый минус әзірде. Так, жігіттер. Қызық жағдай болайын деп тұпта. Давай файт көреміз. Да, гранаталар жауына. Бізде қарапақша стрем жігіттер. Тілімізді жетпаған алда. Да, хулиган. Шутник. Айназар бұл жақта КК, РК. Франсуа. Да, қандай? Дарк сайт. Да, Дарк Хирока. Қандай? Движениелер істеді. Көрдік КХЗ. Горд. Аха. Год, бір өзі, шектер. 10 команда 22 юрок. Мирамар одан кейін, да, жігіттер. Сирамар бізде. Ендігі ойын. Да, 12-200 бар, жігіттер. Жоқ команданы айтпаң. Тегіністі қойыңыз. Ойыныңызды көрсетің, болды. Өзі айтылады, жігіттер. Елі тегіністі қоймай тұрып, сурет қойып, біздер маңдаймыз деген осат болмайды, жігіттер. Тегіністі қойың. Да, одан кейін көреміз. УСС Ковалский. Аватар PUBG. Ассаламалейкум, алейкум ассалам, жігіттер. Брат, пароль телеграмда бола ма? Ютубқа жазаспай. Да, жігіттер. Сәргі фишка. Алынам көпшілік білет, көпшілік білген білет, білген білмеген білмей, жігіттер. ID пароль. Бірінші ютубқа тасталынады, жігіттер. Именно минимум 2 минут кешігіп тасталынады телеграмға. Содан кейін үлгере алмай қалуыңыз ықтималдығы жоғары. Осы жерде күтсеңіздер. Жақсы. Бұл жақта 10-37. Конор. Жақсы нөмірге өмет адуша. Рахмет жігіттер. Хиппо көрсетен. Хиппо қандай? Тегім ба? Өтергенге? Талмадым. Экзауэра бұл жақта. УСС, Тимур, РК, ТТ. Тони тепкіштен бұл ТТ. Адас бұсақ. Бізде 13-37. УСС. Да, Хиппо не тұрпты жігіттер. Да, алдымда тұрған екен ғой. Хиппоны қолаушылар бар бізде. Жігіттер, ID пароль. Ютубта жасалады, жігіттер, Ютубта. Ковалский. Бізде файт тұтауымыз керек. Да, бұл жақта. Файт тұтаусын да.
Рамазан Қуанышбаев, мен сізге айтпадым ғой, затты айтпадым. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам жігіттер. Зульфат Оразбаев Адуша. Да, сұрасып отқан. 13 қалған адам бар ма? 13, да, 13-тен көрмедім жігіттер. Минус болып қалды ма, білмеймін. Да, бізге 13 болды жетті. Ирактың ротациясы қызық. Олайын деп тұрыпты. Да. Келін алу үшін келді деген менен Ковалский пайдаланып қалды. М16 менен шаққан екен. Да. Арнви. Так, жігіттер 13 қалғаннан жоқ игроклар. Да, минус. Хомщик. Да, жігіттер, давай қолдап отырамыз кейінгі ойынға кіру үшін. Жігіттер, 4 команда қалды сондағы. 4 команда, 9 игрок бізде. Брат, Каракин қоймайсыз ба? Яқ, Каракин қоймайым, жігіттер. Хомщик. Ярко. Айназар. Айназарда қарсылық көрсетіледі. Да, күшті. Бізде... Да, ярко командасы... Хиросима. Да, күшті. Екеулі, да, жігіттеріміз. Мұрат, Каракен қоймайсыз ба, яқ. Так, Омиго. Бізде командаласын тұрғысы да Хиппо, қалай көрмейді Хиппо. Чо за Хиппо? Да, Ковалский пайдалап қалды. Вера. Қалай көрмейді жігіттер. Индийский кино болып кетті ғой мынау. 3 команда 6 игрок. Экзе Вера. Да, бұл жақта Ярко. Да, бүгін және топ айналуға жақын Ярко. Ярко командасы олада күшейіп баратыр жігіттер. Турнирге қатты даярлық. Ойынды кешегі турнирімізде жақсы бастап беріп еді, ойын ашылып. Әзірде ойынлары өзгерген. Тактика, так, имала ротация әмелге асырғаны олай Ярко үшін. Көбінесе адаспайды, зона сайлауда. Да, сеңіздің жүгіріп шашап кеттім ғой, Вера. Ярко, Айназар, көрген болу керек. Ярко Волбес, УСС, Ковалский, Экзе, жігіттер. 3-1-1 еуроклар саны. Ой, қандай гранат ашып көреді, яқ. Әттең сол жерде жарылғандағы. Дақ, дейм екен. Давай, жігіттер, лайк басып сәқ, көмбірлетіп, өзіміздің қарылбақша контент, жігіттер. Да, қоламасқа болама. Серьезно, жігіттер, лайк басып, ұмытып кетіп, қоламай өтқан кейінгі ойында, жігіттер. Қолайсыз случайлар болады, оғада. Кіралмай қалуыңыз мүмкін. Да, свет өшіп қалуы, Wi-Fi-ыңа мегабайтын сосып қалады. Ең қызық жеріне жігіттер, мамаға жұмсап қалады. Кайф қой жігіттер. Да, Экзе Вера. Да, минус. Ал бұл жақта УСС Ковалский. Да, қорқа берсен сәр болады жігіттер. Сондай случайлар именно бізде қарылпа группларын қолдамаған үшін. Так, Айназар. Бізде М16 мен Ковалский. Чо за? Компьютермен ойнатқа деймін. Жақсы ойнайды деген М16 мен. Да, уже искон минус болды. Айназар. Командаласы үшін. Топ 1 алып бере алды. 7 кел. Жаман емес, топ 1 алуам қиын. Да, ярко села, да? Жігіттер, ярко села. Онда қалай арма? Жақсы. Оңасар ма? Сет қатады дең, да, сет қатып қалады жігіттер. Серьезно, істемей қалады интернетіңіз. Ал парашютіңіз ашып кетеді жігіттер, ойын уақытында. Ой, ең ешкап жігіттер. Лайк баспай, қоламай қола бар ғой. Қызағын салсап кетті жігіттер. Телефон намай күйдіреді ғой.
Қазір жіберің, брат, ID пароль. Да, давай. 100 қылып тастайық, жігіттер. ID пароль. Сразу тастап беремін. Қолданыстан келеді. Давай, жігіттер, 100 қылып тастайық. Мен сіздерге ID пароль тастап беремін. Қолданыстан келеді ғой. Статистика соны айтып тұрды. Давай, жігіттер, ID пароль сразу тастаймын. И мен отқаныма қарамаң. Лоббиді басқа бір ашады, білесіздер. Так. Давай, жігіттер, 100 сразу. Да, Ушиха Итачи, да, друзья, қабылдаймын, жігіттер, тастап қойыңлар. Аз қабылдаймын. Лоббиді отқан уақытымда сразу қабылдап тастаймын. И кімді қабылдау керек? Жігіттер. Так, бізде. Так, жігіттер, 100 қылып тастаймыз лайкты. Ассалаумағалейкум, братан, қалайсыз? Жақсы, жігіттер, амансыздар ма? ID пароль, давай ID пароль, жігіттер. Мирамар ма, брат? Да, Мирамар, жігіттер. Ерангел картасы тосылды. Ол қалай 100 адам қатынасады, бірақ 25 лайк. Да. Қоламай отқалар. Да, ұмыт келіп отқалар барса, жігіттер. Жаңа жұмыстан келіп, жаңа келіп отқалар бар. Так, ID парольді, өзі кубок. Давай, жігіттер, поддержкадамыз. Сет қатады дең, да, жігіттер, серьезно. Сет қатады, анау, да, сіздерге есет қойатпан, поддержка болсын деятпан, киллер. Да, лайк басып, подписаться басып, жігіттер, ұмытпай, қолап, өзіміздің руқтарымызда, ертең сіздерді қолайды, бір-бірімізді қолап өссек, жүда жақсы болады, ұсын өлден бастап, жігіттер. Одан кейін, подписаться басып, жігіттер, қолап, давай, жігіттер, адуши деп қолап кетсеңіздер, өзіңіздің қолдауыңызды білдіріп, комментке подписаться басып ұмытпап, жаңада кегілер үшін лайкыңызды басып, жігіттер, ұмытпасаңыздар, минимум 5 киломен шығасыздар ғой, жігіттер, айырып. Давай, 100 лайк қылып тастаймыз, екінші ойынымызда ID пароль тасталынады. Давай, жігіттер, кеттік. ID пароль сұрап отырлар. Давай, жігіттер, жұрғызыстарымыз. Мәсіне айтамыз, осы жердеміз, жігіттер, біз күнде прак, қарылпақ киберюгларын қолдау үшін. Скоро турнир қыламыз, регистрация ашылады, четкий қалып, жаңалық қылып, видео түсіріледі. Ашылуының регистрация ашылғаны өзіне видео түсіріледі, жігіттер. И турнир қалай өтетін содан біліп алсаңыздар болады. Четкий эмоциялармен өтеді. Әзірде бізге РК ойынның басынан бастап топ 1-де. Да, прагымызға камбек қылғанымыздан бері оларда камбек қылып қайтып келіп жатырыпты. Турнирда көрсетпеген ойларым прагымызда көрсетіп отыр ғой. РК болып еді. Әзірде топ 1 7 кило. Весе игрокылда бар. Бұл жерде Акела, Иско, Хиросима, Айназар. РК игроклар еді бұл. Екінші орнымызда 5 кил Ковалский, Бегісханнан 1 кил, тағы 6 кил команда сабында Экзаверо, Умико, Курама, Принц 4 кил.
13-37. Так, экзероклар да бұлар? 4-ші орында 4 кел. Ал 5-ші орында 0, 6-ші орында 13-37. 6 кел. 7-ші орында тепкіш тем 5 кел. 8-ші орында Серіміз 0, 9-ші орында Кияр Қарғылпақ так жақсы ойын көрсетті көрдік. 2 кел. КК 2 кел. VCF. Да, жақсы. Ойнапсың Кинг, молодец әдіші. Жасикті жақсы ойнады. Кага 8 кел команда сабында. 12-ші орында жігіттеріміз 4 кел. 13-ші орында Кияр Қарғылпақ командалық ойын көрсетті. Келлар сананы өсіріпті. Өсу бар бұл командамызда. Да, ойынға қайтып атыпты. 12 кел. Жаман емес бұл команда үшін. Енді топтан не қылса форма қайтады да, браталарымыз. Так, 3 кел. Жігіттеріміз РК Экзал 14-ші орында, 15-ші орында жігіттеріміз как Самарайдан 5 кел, команда есабында 7 кел. Демов Хантерс 16-ші орында. Цезадан 5 кел. Қалай ол көрмей қалдық? Цеза. Так, 7 кел. Сансет 2 как команда есабында 7 кел. Демов Хантерс. Ал 17-ші орында VIP. Да, Цезаны көрдік айтпақшы. Жігіттер. VCF Юроклара, VIP. Демов Хантерс үшеуі бір жерде. Бұл жерден, так, VCF-тір шықты. Азарда 17-ші орында VIP 3 кел. 18-ші орында NX. Так, 4 кел мен қалып кетіпті. Теңе. 19-ші орында 95 Юроклара 4 кел. Регион бұл. 95 регион деген командамыз. 0. 20-ші орында 1 кел. 21-ші орында NKS. VIP как 2 кел команда сабында. Крези, Рамазан, Кер Каптайн. Жеті Лаки. Так, 22-ші орында жігіттеріміз 3 кел. Ал 23-ші орында Бо. Джокер, айсаным какай-то 1 кел. Ол да Бодан. КХЗ 24-ші орында. Чо за не жүрсі? 24-ші орында КХЗ 1 кел жоқ адам. Ал 25-ші орында жігіттеріміз 0. Әзірде топ 1. Да, күнделікті топ 1-да басланғаш. Ал бірінші ойынымыздағы топ 1-да РК командасы бермейтін ұқсайды. Күнде топ алып баратыпты РК. Ол бәсін 7 кел. Да, азамын жігіттер. Давай кеттік. Кейінгі ойын жігіттер 100 лайк қылып жіберейік. Давай ашып берейін жігіттер. Ашып итіріп басаңса да айди бер. Неге ойыншы көп бірақ лайк астын. Да жігіттер. Олай болмайды ғой жігіттер. Ұмытып бартқалар бар, кіралмайтылар бар. Түсінсек болады деген мені олап кетуіміз керек жігіттер. Ассалаумалейкум бағжаға. Жақсы, Оскарбай. Қалай амансыздар ма? Ассалаумалейкум братан. Қалайсыз? Жақсы. Амансыздар ма жігіттер? Давай 100 лайк жігіттер. Easy. Қолдарымыздан келеді. Брат, қашан басана? Да, прак уже. Міне практам жігіттер. ID парольге. Сәр. ID пароль жігіттер. Мен тайынман. ID пароль қолыма тұрыпты жігіттер. Сәр. Тайын болсаңыздар, мен тастап берем сразу. Кіреміз жігіттер. Так, жігіттер. Давай, тездетеміз. Жүз лайк жігіттер. 5 лайк қалды ғой. Easy кеттік. 5 лайк шығады ол.
Да, бізде актив команда шақырып өте. Так, жігіттер, брат, тездете, брат. Да, жігіттер, давай 100 лайк қой, изи, о. Біздердің аватарны алып тастасың сол, брат. Да, маман ютуб. Именно ана жерде турнирде қатынасқан и басқа да командаларымыз бар. Кәр маман ютуб. Сен командаластарың аздым ондай актив емес елі. Бір барсаң, и өзің барсаң, командаң жоқ қой, маман. Давай, жігіттер, лайкларды үйіп тастайық, еместерге ID пароль айтамын сразу. Жігіттер, кет. Ритма қабылда. Да, ұшық айтачы. Қабылдайма қазір. 100 қыл жіберек, жігіттер. ID пароль тастап берем сразу. Кет. Да, жігіттер, тек таста жіберейін деп тұрпын. Жүз. Жігіттер, давай. ID пароль қолымда тұрыпты, жігіттер. Давай, 2 лайк. Кеттік, сразу 2 минутта толып қалады, жігіттер, білеміз ғой? Да, қызықлы болады, жігіттер, оға да. Кеттік, жігіттер, 100 болады, қаяққа таслайсыз ютубқа ма? Да, ютубқа, жігіттер, именно ұсып отқан жеріңізді комментте қараң, имен сразу тастап жібереме 100 болған кезде. Кеттік ма, жігіттер, серьезно тастадым міне. Бізде прак екінші ойын Мирамар картасы. Да, Ширамар деп айтады біздердің балар. Шерибом, да? Так. Да, тездетем, жігіттер, ID пароль тасталынды. Да, уже 35. Ё-моё, жігіттер. Қандай игрокаларымыз ағып келуде. Ал кірген кірді, жігіттер. Ой, мияқта. Индия байрандаса жүрген деп болған. Давай, жігіттер, дальше басамыз, лайкларды басып сәк, жігіттер. Қоллап. Пароль бар, жігіттер, пароль бар. Пароль сұрайды адамдар. Да, жақтаздан кейін шарса, жігіттер. Так, жігіттер. Так. Оған қиын, жігіттер, ради пароль. Лира. Да, уже 100 почти.
Так, жігіттер, уже ойынымыз басталса да болады. Ешкім шығара алмаймыз. Так, жігіттер. Төмен жағам кіріп алтын киіктер. Я, үлгере алмайсың жага. Бар топ қалды. Біз ешкімді кекете алмаймыз. Бізде уже 100 игрок. Ойынымыз да басталып кетті. Бәрші дәум еттейміз енді. Кейінгі ойынға әрекетті қылсаңыздар болады. Кіре алмай қалар. Ал кіре алмай қалар жігіттер. Бірге стрим байқап, бақылап, қайсы команда топ екенін анықтаймыз. Еші және жоқ жігіттер, енді келіп басқалар кіре алмайды. Да, 100 адамнан артық кіре алмайды, білесіздер. Да, бұған дейін кеуілді шөктірмей. Так, кхер селі. Да, жігіттер, үміт кхер. Да, зиян жоқ жігіттер. Кхерді қолдаушылар бар. Да, токсик. Токсик бізде. Так, бізде жігіттер қазірде. Чуть-чуть. Қайқанды файт бізде. Game of Frontiers. Да, Өзбекстан тендер, Өзбекстанға дейді. Связь болады тұрыпты. Бізде елі жігіттер барлық командамыз бар. Жігіттер, давай 10 мың подписчикке жетуіміз үшін жігіттер. Қоллап, жақындарымызды шақырамыз жігіттер. Так, жігіттер. Қоллап, актив болып отырайық. Подписаться WhatsApp жігіттер. Да, жақындарымыздан да бастырып. Бізде себебі, отвечаю, 10 мыңға тезірек жетіп алсақ. Так, конкретный стол жайып, неғылап.
Экран камераға қосам жігіттер. Серьезно говорю. Серьезно говорю, жігіттер. Анакар, YouTube. Танымаймын оны. Да, жігіттер, елі контент мекерлеріміз енді осылайды стримлерін қолауларымыз елі алдында. Так. Енді алып берем жігіттер. Қайсырок, қазірде қараңыздар. Ханза, Allah қинап қоюда. Сязат, чоз, заксой. Екі тема бұған жарсы жігіттер. Оқнасуда Нилу қыз баламыз. Да, бәлкім ойды шешіп берсе осы жерде. Да, әттең. Барсмакар, Ханза. Да, бұл командамыздың пайдасына. Женский составың жақсы еді ғой, меніңше, Нилу. Да, өздері біледі. Так, 23 команда 77 игрок бізде әзірде. Сондағы 23 команда, 23 игрок минус болған менен. Сондағы 2 командамыз әзірде қосылса, біреуін көрдік жаңа. Да, барлығын алып беруға әрекет етемін. Сізге мен алып бере алмайым жігіттер. Физически үлгерок қиын. Ярко, бұл жерде Прайд кезасын минус. Нұр өзі. Ал, бұл жақта 15-ші команда қалай жайласуда. Ярко Зико. Чо за Зико? Қандай кавер? Зикодан. Да, Ярканың 2 командасы жайласам жерде Ярко. Топ-1 алуға еліде әрекет бар. Тоқтап атқан жоқ, топ-1 алып атыпты дегенмен Ярко командасы тоқтап атқан жоқ жігіттер. Әзірде формада, әзіргі топовый командамыздың ең алды әзірде Ярко болып тұрыпты. Бүгінгі күні үшін. Кешегі күні үшін жігіттер. Исеф та бар топтан алып тұрған. Құтырып тұрған командамыздың бірі. Хиросима, Чозеф, Хиросима. Виджи игрокна нок. Команда как видно, там. Да, Сафари. Узалда. Зико. И Назар. Бұл жақта 15-ші командамыз нок. Бұлар бар, да? Ал, жоғарда не жаңалық? Ярикстің Дамир, Момента Морик, Етежан, Гвардия.
Да, жігіттер, қияр сыйла. Қияр емес, қияр сыйла. Да, қарапайым қарекең бұл. Қарапақ сыйла, жігіттер. Да, жігіттер, өзіміздің командаларымызды қолап отырамыз. Қане, қайсы команда? Да, именно қолап отқан командаlarımыздан топ көріп атпас. Гвардия, чё за? Біреусі қалыпты командаластармен бірге. Да, минус. Да, және КР. Фул состав. По-моему, бар. И бұл жақта. Чё за ярко? ХР. Жігіздер. Қызық жағдай мажу минус. А Гонзо нок. Улугбек бар. Нок. Құралбай. Чё за екі килл. Да, брат Харма. Алымжан Абдужамилов. Да, жігіздер. Рахмет адушы. Бар болыңа жігіздер. Ендіге өткен баршыға ассаламу алейкум. Қолыларшын адушы. Рахмет. Сізден қол шаршама. Рахмет жігіздер. Қолылар үшін. Бұндай қолылардан кейін қалай шаршайсаң жігіздер? Қалай шаршадым деп айтуға болады. Тәлше басамыз ғой. Кеттік. Бізде қарапайым қарекен. Құралбай. Командан асан құтқара алған сойда. Ярко қалай минус болып кетті, түсінбей қалдық. Что за чаха? Кімсің сен? Яна. Нот елан, да? Өзі там арабский ой жүр шығарымыз. Движение арабский. VCF ки. VCF қалай тұрған көрді жүздер. Да, Құралбай Гонзо села. Қияр села. Давай, житер. Да, қияр села деді, қолады. Міне қияр қазірде ойын алды да. КК. Старт. Флеми. VCF. КК. VCF. Бізде. Да, жігіттер, неге праг ойнамаппыз? Есіт жоқ. Да, турнирге. Турнир балансын көтерем мәселе жүрсе, қолдан келгенше. Одан кейін турнир балансын көтеріп, еще жеңіліктер беріледі. Турнир үшін именно прагымызды активтер үшін. Таздан келген командар. Өздері біледі. Қатынасып берген командар. Месіне мүмкін турнирге қатынасып. Бірақ именно бұл жерде Қарақалпақстан абырой кетеді. Турнирдің өзде Қарақалпақстан киберспорт көтеріп жігіттер. Да, бұл жерде топ 1 алып кеткен жағдайда Қарақалпақстанның түреп тұрпас деп беймәлел айта алады. Егер де топ 1 алып кеткен жағдайда. Соның үшін шеттен келген командалар, да, қазіргі актив командаға қарағанда көбірек сума талап етіледі олардан. Себебі ана мұна өзіміздің еліміз Қарақалпақтың абырой тұрпы жігіттер бұл жерде. Апайы, мынандай турнир емес өзіміздікі. Қарақалпақтың абыройы бар бұл жерде жігіттер. Соған таярлық қазірде практиканы жігіттер, практикалық опыт алу дегені. Дегенмен үнемлі пайдаланып отырыпты мүмкінетлерімізді. Да, жақылаған кезде және андай турнир столы қылап формаға және кіргізем жігіттерді. Да, King, VCF, КК. Джасик. Еді бұл. Нок, Джасик. Экзевера. КК. Флеми. Старт. Да, минус.
Емес, яқ, Флеми бар елі бізде. 5 КК. Да, Флеми, ол жақта бұяра пайдаланып қалды. Ал, жақын жері қысайды. НКК, Джако, Эра, Сигма, НКС көйекті жетіп келуді бұл жерде. Full squad, АК-47 бар бізде. Чөз АК-47. Космос, лидер, Скорпион, Норик. Бар бізде. Командамызда 19 команда 50 игрок. Да, Рома. Да, жігіттер барын көрсетеміз қазірде. Бұл жерде Роман Олиш. Файт болған жерді алып беруге әдетеміз. Да, бұл жерде қияр екен жігіттер. Сұрап отқан командамыз Құралбай бұл жерде. Командамде мажу жоқ. Оған бұл жерде команда қияр. 18 команда 46 игрок. Командалық ойын. 12 200 бар. Чоза медал. Так. 12 201-ді көрсетсе брат. 12 201 деп жігіттер тегін қойы. Мирамардан кейін Ерангел ма брат? Да, жігіттер. Ерко Зымбетов. Бізде Мирамардан кейін Ерангел. Ширангел. Так. Ширангелден кейін Ширамар жігіттер. Да, аттен бұл жерде қарапайым қор екен қосылса. Кияр қырғалпақ. Да, бұлардан да топ көруіміз мүмкін. Соңғай Мұрат, барсың ба? Көрінбейсің ғой. Жасур Ашира, барымыз ғой. Сорап хабар алып тұрсаңыздар. Барымыз жігіттер. Соғып кетпейміз. Да, жазың телеграмға жігіттер. Сорап. Сол жақтамыз. Сорағың заттыға түсінбейсіздер. Солдан кейін шешелем береміз. Осыңызларыңызды берің. Сорауларыңызды берің. Солмайкін брат, да, бармас. Мен көрінбей кеттім ба, я, ойынларда. Сол жасыр, сен өзің көрінбей кеттің ба деймін, мені қинай бересіздер, барсам ба деп жігіттер. Я намек тастайсыздар ма? Техничный, а? Так, Коля, Рембо, хулиган, чётник. Не кісінің жерде. Кездесер. КХЗ-ларды көрсетсе брат. Так, КХЗ-larдан көрсетеміз қазір рефлекс. Яркий рухына қарса бір өзі. 95 игрокмен бірге King hamda Isco.
Да, жігіттер, 17 команда 40 игрок бізде. Да, бүгін жақсы ойын көрсетейін, көп уақыттан бері көрмедім. Болды, Жасур Ашеров. Ник қандай еді? Аз көреміз қане ойынында. Жасур. Да, жігіттер, ұмытпаймыз, лайк басып кетеміз, қолдап отырамыз. Аздан келгендер бізде баршылық, подписаться басып отырамыз. Себебі подписаться дегенде жігіттер, каналға ағза болып қоямыз, қоңыраушаны басып қоямыз, қоңыраушаны басқанда жігіттер. Стрим басқанда дейсізде бірінші болып жаңалықты, и канал қашан стрим басқанда бірінші болып кеп тұрады жоғарыдан. И одан кейін подписаться басып жігіттер. Каналға ағза боласыздар, и бізде жоғалтып алмайсыздар бізде. Extraction Game бізде жігіттер. Компагировкаларынан ойынларын тез-тезден шығарып алып беріп тұрамыз. Турнирлерде болады. Егер сериалсын қыламыз. Форма қайтып алайық. Зор турнирлер қыламыз жігіттер. Қарпақша контентті уже қолап бастап атпас. Кейбір еурокларымызды қолап атпас жігіттер. Именно осы каналда шақырсаңыздар болады. Жоласаңыздар. Осы жердеміз қой жігіттер. Күнде 21:00-ден бастап. Бірақ КХЗ брат, та көріп жігіттер. Так. Extraction Game жігіттер. Ұмытып қалыңыз. Мүмкін қиян дегенмен рекомендация шығымыз жүзді аңсат жігіттер. Да, чотник, чё там? Не болды нок. Руслан, бұл жерде. 14 команда 36 игрок. Атек. Да. Кер. Бұл жерде Кинг. Ғамде Иско. 2-ге 4. 95 әмде ярка игрокларының таңдемі. Кер Қарақалпақ игрокларына қарсы дегенмен Кер Қарақалпақтың ойын ашып тұрыпты. Яркының да ашып тұрыпты. Дегенмен 1 игрокі, 95-інде 1 игрокі бар. Реакцияға шомылып алған. Зажим бар. Болады. Да, шотниктен нок. Команда капитаны еді. Шотник. Ал, 95 минус. Кімнен ол? Хулиганнан. Хулиган қайды. Да, жақсы елесі отты ғой. Да, 95 еуроқары өлтіреді машиналарды. Гиіп алып берейін, да, мобильді рефеде он жаққа барым жоқ. Жігіттер, так. АКРЖ, Бұрышақа, НКК, 95 еуроқар бар. Эгзе, Кер Қарақалпақ. Жігіттер, міне бізде сұрап атқан КХЗ жігіттер. Қалынкөлде тұрасың ба, брат? Да, Алимжан Абдужамилов, Қалынкөлде. Да, жақсы. Қазіргі моментте. Қазірде Қалынкөлде ме жігіттер? Біздің аторлаған шотник. Яқ, шотник. Сен орлаған болу мүмкін. Ол игрок Азелден бар. Кер шотник. Прақларда ойнамаса дем, жақсы бар. Адеур игрок мен. Менің өзім PUBG танығаннан бері бар бұл игроклар жігіттер. Кер шотник. Команда капитаны. Дегенмен де шотник деген хаммеңіз аулап қойсыз қой. Официальный иесі басқа елді ғой бәрі. Шотник деген бірнешесі бар. Жақсы бар игрокларымыз адеуір. Да, кішкене болады. Я, жігіттер, бізде кибер спорт так. Жасы бар. Өзі памесі ойына е. Әме өзін сыйлайтын жасы бар игрокларымыз жігіттер. Бұл жерде ешқандай құрметсіздік жоқ. Құрмет етіп, бір-бірін сыйласып ойнап отырыпты игрокларымыз, жігіттеріміз. Да, Қарақалпақ жігіттер. Қырлысу деген аз. Сыйлас бар бізде. Да, жасы кішкене. Адеуір жасы игрокларымыз да бар. Келешек солардікі. Жасы бар игрокларымыз да ойына жақсы, солардан өрнек алып ойыны күшейтіп алса болады. Жас игрокларымыз. Жастарымыз да қалыспайды бірақ дегенменен. Қай жылсың брат? Да.
98 жыл ма жігіттер? Так, Dark Zuka бізде нок дегенмен басықты. Бро сенсей, да, бұл жерде минус. 10 команда 28 игрок бізде. Шутник, так. Кахаза, қалай? Қалай желескен, қалай файтты үйістіріп отырыпты, біздер қызақ. Да, Керимовпен бірге Кахаза бізде сұрап отқан команда. 21-ші мектепті оқыдың ба? Да, Алымжан Замилов. 21-ші мектеп. Дружба тастасаң қабылдайсыз ба, брат? Да, қабылдаймын. Әлімжан Абдулмилов. Так, тастап қоя беріңіз, жігіттер. Қабылдаймын. Да, ана лобби ашқан кезде, сол кезде жоғарыда қарап шыққанмын, сол кезде есетіп жіберсеңіздер. Ұмытпаймын да. АК-47 лидер. 4 килл қазірде АК-47 руклары. Давай жігіттер, қырылпақша контентті көтерік, и біздер игрушыларымызды көтеріп басаймыз. Орталық контентті көтеріп алайық жігіттер, ғана біргелікте. Веб камера и барлық затты қосам жігіттер, 10 мыңға тезірек жетіп алсақ. Окей, души брать. Да, жігіттер, рахмет қолдауларыңыз үшін. Давай веб камера қосамыз да, 10 мың болайық, қане подписаться басып жігіттер, қолдап кетеміз. Көтеріп бастаймыз активті. Бра, драк. Полс команда, 20 евро. Кахаза бізде, Мэнкескуй, Яр Сигма, Хомчик. Так. Сізбен ойнап көру арман болып кетті ғой. Сізбен ойнасып көру арман болып кетті ғой. Неге арман ол? Қалай арман болады ол? Тастап қойын. Ойнасамыз жігіттер. Қалай арман болады ол? Так. Так, жігіттер, кейін карта бола ма? Қайсы карта? Жігіттер, Мирамар көріп тұрсыз ба? Значит, Ярангел болады, жігіттер. Шерангел көріп тұрсыз ба? Шерамар болады. Так.
Так, жігіттер. Бізде 6 команда. Хомчик. Так, бұл жерде. Барлық осы жерде жайласқан. Кәкір қылпақ. Жанға. Бұл жерде Темов Хантерсен бар, Смокер бар. Үш үйрок. Үш командаға тиісілі. Барлық бір үйде жайласқан. Бар Смокер бұл жақта Сигма, да. Лидеров Мафия, бар Смокер. Еплесе болып тұрыпты. 5 команда. 1, 2, 3, 4. И бұл жақта КХЗ. Да, КХЗ-ны сұрап отыр еді. Да, топаны алып кетуге жақын КХЗ бізде. Да, бұл жерде үйрікларымыз минус болып қалды. Да, тең. 2 команда. 4-ке 3. Экзавис КХЗ. Кім алады жігіттер? Топты кім алады? Давай, кеттік жігіттер. Қолдап отырамыз үйрікларымызды. КХЗ. Экзе. 3-ке 4. КХЗ жігіттер біз әзірде фул. Командалы үйріклары. Хомчик, Левинхо, Альфа. КХЗ бізде таза команда. Экзе болса турнирімізде топ 2-ні алды. Бірақ КХЗ жігіттер. Бір нокі бар командасында. 3 үйрік түрі болса күшлер тең дегені. Тұрғыза алады. Яқ, минус. Гранаттан жақсы сыңғыт алды. Альфадан. Давай, КХЗ. Қолаушыларыңыз бар. Да, Римов. О, граната. Яқ. Да, қайын енді зыңғытын көйгет деген енді кәш. Яқ, бас жаққа өтті граната. Левинхо, КХЗ, Хомчик, Римов. Минус. Жігіттер, Экзе топ-1 бұл жерде. Үші ғана болса да топ-1 алды. Давай, жігіттер, қоллап кетейік, болмайды бол қотырыз. Көтеру керек, өзіміздің контент, Қарлыпақша контент, Қарлыпақша қоллау керек жігіттер бұндай стримге, бұндай ойынға, бұндай киберспортты көтеріміз үшін жігіттер. Қарлыпақша қарекенше қоллау керек жігіттер. Білемін ғой, Қарлыпақша контентті ақырын ішкен барамыз, сіздер қолап отыруыңызға біз сенеміз. Білемін, Қарлыпақ деген жігіттер любой жерде бір-бірін көрсе, бұл ағам ғой деп білген болса, кішкентай болса, інім ғой деп қолап кеткен ғой. Давай ғана жігіттер, бір ғана лайк болса қолап кетеміз. Басуды ұмытпаймыз. Таймыз ба? Кейінгі ойынға жігіттер, әзірде топ-1 Экзе үйріклары. Так, 14 килл Экзе. Бірінші ойынымызда Еркі еді. Әрдайымғадай бірінші ойында Еркі топ-1 балып басап береді бізде. Давай жігіттер. Қолымыздан келеді. Статистика, мен сенемен жігіттер, өзіміздің қолымға сенемен. Давай жігіттер, 140 лайк болса, сразу ID пароль тастап беремін. Жігітше. Серьезно говорю. Давай жігіттер, лайк басып қолап отырайық. И ID пароль бізде тайын. Да. Кеттік жігіттер. Кеттік, 140 лайк жігіттер, давай.
Кейінгі ойын болсақ, да, жігіттер. Давай кеттік бір қылайық, и сразу кейінгі ойынды жібере береміз. Қолымызды келетін білемін, жігіттер. Әзірде ойыншылар нәтижесімен таныстырып өтемін. Экзе-ирокларына Ливинхо, Альфа, Томи, Хомшиктен жігіттер 14 кило сайынмен топ 1 көрдік. Экзе. Да, турнирімізде екінші орын алған команда, дегенмен ойынлары елі сөнбепті. Әзірде топ 1 РК-дан кейінгі да, әзірде екінші ойынымызда топ 1 Экзе-ироклары 14 кило. Ал екінші орында КХЗ. Таза команда, да, елі қандай күшке екен елі бізге толық көрсетпей жатырды. Сырлы команда ұқсайды КХЗ. Хан Жоха Голд. Да, кер қарылпақта күшейіп жатырды. Соның ирокының бірі Рейвов. Әзірде 3 кило. Зиян жоқ дегенмен да топ 2 топқа кірудің өзі қиын біздің қарылпақ пракында жігіттер. Давай 140 лайк жігіттер. Ол өзіміздің қарекең жігіттері үшін, қарекең ироклар үшін, киберирокларын қолдау үшін жалға емес. Қолаймыз, Давай жігіттер 140 лайк и сразу ID паролда жігіттер жазып беремін. Да, менде тұрыпты. Басқа ирокымыз ашып береді, өзіміздің сенгеніміз ашып береді, лоббиді. ID парол уже кеп тұрыпты. Тастап беремін жігіттер. 140 лайк. Ешқандай созбаймыз уақытта кеттік. Әзірде Кер Қарғалпақ. Да, 3-ші орында айтып өткенімізде 10 килл есабымен Кер Қарғалпақ. Хулиган. Алдың ойынымызда көрбек. Қандай нәтижелер? 14 пі. Сондай килл еді. Так, топта жоқ еді. Әзірде топқа кірді. Сорабек топқа кіріп қалды игрокларымыз. 10 килл. Хулиган. Рембо. Коля. Шотник команда капитаны бұл жерде. Командасын жақсы жетелеп әкеле алды. 10 килл. Әзірде топ 4-те 95 ироклары өзіне келіп атып әстесте. Так, 5 килл. Ал 5-ші орында жігіттеріміз 7 килл. Тема Фронтиерс. Да, өзінің командасын азаммен минус қоп. Так, әзірде приплеп тұсайым топқа кіре алыпты. НКС көйк. Абыройды бермей. Так, НКС, НКК. Так, 6-ші орында 6 килл. 7-ші орында АК-47 5 килл. 8-ші орында жігіттеріміз 0. 9-ші орында 0. Да, бір өшақадан бір ироклары зірде таза бізге естіп едік. Жігіттер, экзесела, да, экзесела, го, жігіттер. Кеттік, давай, 140 лайк. ID пароль сразу. И оған дейін тастып тұрамын, жігіттер. Үлгереміз, смело. И уақытты жібермейміз. VCF, Жасик, да, экзерокымен бірге 2 килл. 12-ші орында жігіттеріміз 3 килл. Рамазанда, да. 13-ші орында яркі ироклары Кингпен бірге 95 ирокмен бірге 4 килл. 14-ші орында жігіттеріміз 1 килл. 15-ші орында NX Яна как 2 килл. 16-ші орында жігіттеріміз 2 килл. Так, Прайд USS как 0. 17-ші орында қарапайым қарекең жақсы болса беді дегенмен құралбайдан 3 килл. Ал команда есабында 3 килл. 19-ші орында жігіттеріміз VG Pro ироклары 2 килл. 20-ші орында КК. Не сеп жүрсіздер? КК 20-ші орында сізге жараспайды как 5 килл. РК-да жүр ғой. Бірінші ойынымызда топ айналған команда әзірде 21-ші орында жүріпті. 4 килл. 22-ші орында КР 95 как 1 килл. 23-ші орында КК және бір командасы жүріпті. Топ 23. Не? 2 килл. Тема Фронтиерс. Сеза не болды? Юлу как Сансет как 3 килл. 25-ші орында жігіттерімі КХЗ как Зекар Қалпақ 1 килл. Экзеруклар әзірді топ 1 жігіттер. Ливинхо, Альфа, Томи, Хомшиктен 14 килл саймен. Молодец жігіттер. Давай, мен зонында қап қойдым. Да, көрдім жігіттер. Ливик бола ма? Да. Ливик нес маңдайым жігіттер. Ярангел картасы оларда бізде. Шалғытпаңлар. Хомшик бізде. Ең көп килл алған игрок. 5 килл. Да, қиын бол жігіттер мына ойын. Командалық ойын болды. Киллар команда ирокларына тең бөлінді. Сондай әмме командада бір ойыншы имын ажыралып, командасын жүреген көрмедік. Әмме командалық ойын бірге жүрді. Шотник ең жақсы ирок. Топ 3-те алған команда капитаны бұл жерде. Хомшик болса топ айналып командасына топ айналып жігіттер. Ақыры келді алып. Экз ироклары қазірде.
Давай жігіттер, 140 лайк жыр емес, бұл қиын емес. Ешқандай. Біз сіздердің жігіттер қолдауыңызға мұқтажбыз. Го жігіттер. Да, Ерангел. Жігіттер, да, Ерангел. 10 лайк жігіттер, 10 лайк. Кеттік. Так. Давай жігіттер. Нарды ойнап атқандайсыз, брат. Не нарды маңайым, Не нарды? Шың етіп қалды ма? Давай жігіттер, 140 лайк қылып тастайым жігіттер. Кеттік әмме. Гоу, құтырамыз жігіттер. Гүмбір толтырып тастайық жігіттер лайкларды. Так. Алло? Каракалпак сила. Абу
Стоп, өтір. Давай, жігіттер, 140 лайк. Давай кеттік, мен сіздерді күтіп отырмын ғой, жігіттер. Қиын емес. 150-дан пұл аламыз, жігіттер. Жер емес ешқандай. Жігіттер. Давай дальше 150 қылып тастайық. Бізде ID пароль тастап беремін, жігіттер. Серьезно. Давай қолау кеп тұрған кезде, жігіттер. Сіздердің қолауыңыз дальше жетеді күшілеріңіз, жігіттер. Давай 150 қылып тастаймыз. Так. Мен ID пароль тастай жақпан, жігіттер, сіздерге. Так, давай 150 қылып тастаймыз сразу. Мен Азарда үшінші ойын ба, үшінші ойын. Нем кетіп қалды ғой? Эрангел картасы, қызық болып отыр ғой, жігіттер. Прокламас. Азарда. Так. 3 демос. 2 минут болып қалды, жігіттер. Кет. 4 лайк, жігіттер. Кет. Да, давай ID берем, да? ID берем, жігіттер. Что-то подозрительнее. Кума. Команда өзін тапсаң болды, да? Подозрительный деген. Қандай сөз еді? Осы так, мен де білетінім. Да, жігіттер, кеттік. 150 қол жіберейік, жігіттер. Қыламыз ғой. Код тасла. Да, ендіге өтқаларым бар, жігіттер. Қазір ғана күтіп тұрың. Ассаламалейкум. Уалейкум ассалам, жігіттер. Ассаламалейкум, март қалайсыз? Жақсы, жігіттер. Баршаға ассаламалейкум. Да, статистиканы білем ғой, жігіттер. Таздан келіп отқалы баршылық. Да, көрініп отырып та, бәрі уже рекомендация етамын, жігіттер. Кеттік, 2 лайк қалды. И мен тастай жақпан, жігіттер. 2 минут толып қалады. Тайынып отырың. Ой, сен шақыра берме, көкі. Аштырмай мен дегір саған. Аз бәрін шығарсаңыз жіберем өзір. Усок, так. Да, серьезно, жігіттер. Таста, код жіберейік. Да, жігіттер. Ассаламалейкум, брат. Қалайсың? Жақсы, шүкір. Давай 150. Го! Кеттік! Жігіттер, да, үшінші ойынымызда эмоцияны жаздырмаймыз. Зор қылып жіберейік. Дальше қолдарымыздан келеді. Азыр бәрін кек қыларым азыр. Ішіндегілердің бәрін кек қыларым жігіттер, азыр серьезно. Арқайын бола беріңдер. Да, го. Таста. 150 болсын жігіттер.
жігіттер, өзіңізді ойнап тұрады, да? Өзімді еле бар жігіттер. Давай кеттік, бір лайк. Сіздер ойнаң. Жігіттер, сіздердің ойыныңызды жақсы алып берейін. Қолымнан келетін затты сен жігіттер. Сіздердің қарпақтың контентін қолымнан келгенше жігіттер көтерейін. Да, жігіттер, уже кегет тастадым. Шужо игрокладың бәрін. Арқиян бола беріңдер. Сіздер үшін жігіттер, сіздер кірің деп. Давай, кеттік. ID пароль, бәрі тасталды. Кеттік. Оди. Уақыт, лайк үлкен. Сен нақылды өлтіредіңесің, Рамазан Қуанышбаев. Уақыт десей. Толтырдық адамға. Кегет қыздым жігіттер. Ешкімді толтырғызған жоқ бас. Именно өзінің командасы кірді. Ешқандай өзінің командасынан кіргізбеймін. Сәмесін бірден кіргізем жігіттер. Ник жазып жіберің. Ник қияр ридба. Жігіттер 30 игрок толып қалды уже. Ютубтағылар ағып келуде жігіттер. Да, 47 уже жігіттер. 1 секунд уже 59. Да, ютубтағылар бағада 72 1 минут жігіттер. Ё-моё жігіттер. 76 81. Ё-моё жігіттер, ешкім кіріп үлгере алмайды. 86. 1 минут болған жоқ жігіттер. 93. Так, және 93 жігіттер. Қазір сразу толады, и ойын басылып кетеді. 94. 95 жігіттер. 96. Да, 1 минут болуға шамалас. Да, уақыт қойыппан жігіттер. Да, 100 болды, кеттік. Да, ешкім командасына кіре алмады, отвечаю. Да, VCF шаққан екен бізде. Да, Эксе кіре алыпты командасымен. Да, Темов Хантер шаққан. Да, опыт барды оларда. 95 игроклары, еплепті. Дегенмен бір игрок Шужо екен. Да, 47 еплепті. РК аттең. Кіріп үлгенім. Жігіттер, айттым ғой. Бірақ деген қызық деп. Өзіміздің қалпақтың игроклары, қалпақшы контент. Ё-моё, жігіттер, 1 минут толып қалды. Жүз игрок бізде, жігіттер, 1 минутта бастан кетті ойынларымыз. Да, жігіттер, үлгеру. Уже 1 минутта толып қалды. Қалай толғанын көрдіңдер. Шаққан болуыңыз керек. Брат, толды ғой, да, толып қалды. Бассам та кетті. Жігіттер. Да, жігіттер, соған жараса қолдап та үйренейік та, Сізде ойынларыңызда басқа жақтағылар көрмесе, не қызық қалады жігіттер.
Маған дұрыс алып жібер, брат. Да, мен саған ID пароль берейін. Ник, ID-имді берейін. Да, ұмытып қалдым ID паролімді. 54, да, 54, мынандай шарады сосын. Да, командаға жетер. Да, осындай, менің никім. Адаспасам. Кеттіңіз жігіттер. Так, бізде Extraction Game, Қарылпақша стрим, Қарылпақша прак бізде. Қайсы командарымыз бар бізде? 25 команда 92 урок, 8 урок минус дегенмен 25 команда. Да, әзірде КХЗ уроклары минус, бро уроклар дәрепнен. Чо за КХЗ? Да, бізде Fight, починки да, сияқты. Да, қарапайым қарекеңдер бар біз бұл жерде. Тема фантияшта бар. Чоза. Теза ойын көреміз сен енді. Так. КХЗ игрока. Ерекені нақылуда КХЗ. VCF. Чоза не болды? VCF. Да, VCF-тің да күшілдер барысқа ұқсайды. Тема фантияш. Фари. Қыз болмаса да қайтпайды. КХЗ жоқа, қарапайым қарекен. Да. Жігер, мына қыз балаң Еуропамыздың. Қыз бала күйер Еуропаларымызда бар бізде жігер қарапайым Operation. Стрим несі біді деп атсам ғой қалпасыла. Да, дұрыстап жазсаң, комментаринді оқитын. Да, ешкімді комментариясын жігер қалдырып отқан жоқ басы айтсаңыздар болады. Сұрайтын затлаңыз болса, сұрап отырсаңыздар болады жігер. YouTube Цеза, Тема Фантияш бізде. Да, ярко, Тема Фантияш, One Way, Sunset. Брат, нешеге дейін қыласың, брат? Брак, жігіттер, сіздер актив болсаңыздар, шаршамаймыз, дәлше баса берем, жігіттер. Перерив, без перерив қыла береміз. 23 команда. Да, жерде яркер Зико. Қандай? Успеть етуде, үлгеруде. Бұл жерде Экл Ханзо да бар. Да, минус. Сеза еді бұл. Да, Заксой. Командаласын локеді. Әттең зорға үлгеріпті. Қандай жаны жоқ жерден ұстап қалуда. Да, Заксой. Ой, айтсаған шығары бер кел деп. Так, Фари. Бізде КХЗ ирока жоқа. Энкяс Куек, Виси Тачи, қарапайым қарекен ирока Гонзо. Да, Бексхан Утекенов. Неге? Ха-ха-ха, PUBG. Да, слот. Болып тұра алмадық қой дейді. Да, айттым ғой жігіттер, қолдап отырсаңыздар бұл көпке жетеміз. Регистрациямен ойнайтын боламыз қаласаңыздар. Да, ондай. Дәлше басып сіздерді қолдасаңыздар. Күндізді қаламан қаласаңыздар жігіттер. Күндіз ойнайтын командалар әддене, түнде ойнайтын командалар әддене. Уақытты көбірек қылып, турнирге тағыланып. Да, турнирдан тездетеміз. Турнирдің уақытын қаласек. Сіздердің дауысқа қоямыз. Команда капитанларымен сөйлесіп шығамын. Сөйтіп жігіттер, өзгеше уақыттан ұту жолын сеп шығамыз, өзлеміз жігіттер. Қолап отырсаңыздар. Бұдан кейін астен болады. Да, жігіттер,
1 минутта толып қалды, көрдіңдер. YouTube каналымызға тасталғанның өзінде толып қалды. Еплеп Telegram каналға тастамаймын, 2 минут күтемін деп ойлайтын жігіттер, дегенмен Telegram каналға ham тастап үлгеру керек еді. Да, үлгере алмағандар қапа болмайсыздар. Бұда опыты барлар біледі. Бракымызға қалай кіру керек екен. Клан болып ойнады. Да, жігіттер. Қолда келгенше. Да, жігіттер. Суда қыламыз. Күндіз айтып тұр, жігіттер. Сол дәрежеге дейін. Давай жігіттер, қолдап отырсаңыздар. Ойнамаған уақытта қолдап білу керек жігіттер. Қалай не өкетіп еді? Team of Hunters. Және ма? Гонза, чё за? Гонза ойнашып кеткен. КХЗ. Цеза. Ёба, жігіттер. Да, Джохараның құтқаралыпты командаластар. Ал Фари. Бәлкі Фари точкасын қойып жіберсе жігіттер, да? Қыз бала игрокымыз қалай кіріп баруда. Да, клан бұл ойнақта, да, жігіттер. Әзірде кіре алған, кіреді, үлгер алғанша актив болғалар. Да, сәл болсайым, жігіттер, режим өзгетеміз. Пароль или бір ма? Да, жігіттер. Не знаю, Бетпаев. Пароль или бір. Ешқандай өзгеріс болмайды ода. VCF Нор, Каза Норик. Қалай қосыламыз? Бегіз Бірназаров. Да, жігіттер. Қалай қосылғанда ID пароль тасылынады. Ойын таусылғаннан кейін. Сол кезде ID пароль жазып кіре береміз жігіттер. И оған дейін. Таздан келгендер жігіттер. Каналымызды жоғалтып алмау үшін Extraction Game YouTube каналымызға подписаться басып қоямыз. Ұмытпаймыз жігіттер. Да, бұл жақтан нок. Чозы. Себебі жігіттер, Киберспорт, Каракал, Пакистан, Telegram каналымыз. Экстра, так. Игрокларын қолау үшін, контентін қолау үшін жігіттер. Ашылған. YouTube каналымыз Extraction Game бұл. Не дейсің бар? Тезірек ойынларын алып көрсетіп беру дегендегі мәніз. Ашылғанда каналымыздың мәнісі. Көбірек бөліміз керек. Қолда кейінше. Шетен Феникс. Он жеті команда 53 игрок. Асық қойды. Командалық ойын. Бізде командасын күтсеу. Феникс. Да. Дегенмен Зекар Галпак. Фул опен болса ема акциясы көрсетілді. Қазірде минус. Бұл командамыз толақ. Кескөйік, так және кімдер бар. Көпшілік командасымен кіре алмады жігіттер. Көрдік. Бірақ YouTube'тан кіргендер. Үлгеріп отырыпты. Идері браузер. Да, друзья тасладым. Алымжан Абдужамилов. Да болды. Қабылдап қойын. Қабылдайым жігіттер. Тастап қойын. Бір қолымда кітап, бір қолымда телефон. Баби мен өнімді отырсыз ба? Бегіз Бірназаров. Қалай сонда? Қадымғы өзіміздің прак. Өтер. Бердақ. Бұндай бұл жақта. КК бізде. Да, акс игроклары минус. Бұл ғажап. Рома. КХЗ. Да, ондай ID-ге саған дұржатаса жөнінде қалып қасыла. Да, мен ID берен дұржатаса қой, емен қабылап қойын. Бірақ дұржатаса алмаймын. Не істеватсың, Салам алейкум.
Ассалаумалейкум Ашпа. Не хабар? Тістейтін UMP екен қолындағы оружие. КК, ируклар. Hamda OSS Kowalski. Что за корп қойды мане? Как ируклары? Я? Керрембо. Да, Керрембо да. М24 алды X қолда. Брат, бәрін жауып отырмын ғой. Қайда ма? Сен комментте жауып атсаң бәрі. Кейін карта қандай жиыстар? Кейін картамыз Мирамар. 17 команда қаптауыз игрок бізде. Акс Рома. Да, бұл жақта КХЗ Джоха. Және білмегенде командаластарын тоқтарламай. Яқ, бұл жерде кім ол? Шахымбек. ДБС пен. ДБС болмайды анау мынау деп атыр. Өзің ДБС ойнап жүрсің ғой, Шахымбек. Әй, сен өтіп жүрсің. Да, минус. Да, Шахымбек жеті килл. Да. Жаман емес. Әлі ойын ортасы. Яниксті көріп жүрбен, да, брат. Да, фон көреміз қазір, да, жігіттер. Яниксті. Фари. Фари, да, команда сармай жігіттер. 4 игрок, 4 килл. Арқасында 1 киллден. Неге бән қасында игроклар сәл ұзағырақ да. Да, ананы ешкім көрмеймін ма не? Анау берде біреу бар. Алло. Так, көрмейді. КК ируклара, КХЗ. Көріп тұрған жоқ Романы. Ветер. Бес игрок. 16 команда бізде. Нок. Минус. КХЗ. Да, 2 килл. Жаман емес, бірақ командалық ойын бір түсіну бар. Шахымбек. Ал қайырға дейін бағаларда бұл игрокымыз бір өзі екен. Да, осы жерде тоқтатты. 7 килл менен. Ковалский да бір өзі. Тағылар аштек, үйі аштек деп.
Так, 15 команда 42 игрок бізде. Вес берді. Да, вес берді. Так бір бердақ еді. Аты қаржы жетті. Кәкім бір өзі бердақтың. Фари елетірі. Еблеу атып тайгор. Да, топ. Қайтып қосыламын соны түсінбей отырмын. Да, сен қайтып қосуыңды, қай жерден қосуыңды мен түсінбей отырмын. Қаймасы қосуыңда Бегіс Бірниязов. Да, жеттер, үйретші берің. Бегіс Бірниязовқа. Қолай қосатымызда. Айди продюсерге тасылады. Карта жақта лобби деген ашылатын жер бар. Сөзге поиск бар. Айди жазасы и пароль бар постоянно. Соны кіре бересіз. Топта 100 мың подписчикке жетіп тұрады. Да, миллионға жетуіміз бар, или әрекеттеміз. Бағана бірінші қаржыда 3-ке бар қалып едім. Да, молодец. NX бар. Өтке бір жауып кеттімді, қиын. Уа, берді, қиын еді. Ал бұл жерде Фари файтқа қоса жақ. Қияр Азизбек уже қабылдап бұратын. Ажинясына Үмбетбаев, да? Қабылдаймыз жігіттер. Да, соқтып алды. Фари. Қазірде Фариден бір нок. Бір фул спотқа қарсы. Да, екінші нок. Қыз бала игрок емес жігіттер бұлар. Қазірде Фари өзінің өнерін көрсетіп отырыпты. Да, келуде. На ближний. Жақын аралықтағы файт. Көреміз мүмкін. Да, граната. Ой, бірде зыңғытам екен. Да, екі нок көрдік. Бір өзінен. Бірақ атын кәм. Алдым жағым. Атым бар, идба жетер. Яқы жетер, ешкім талмай. Ондай жоқ. Фари. Әттең бір өзі жалғыздық қылды. 12 команда 20. Да, 30 игрок. УСС. Ковалский. 4 килл қазірде. Давай, жігіттер. Кейінгі ойынға қоллап реакция білдіріп кетейік, жігіттер. Кейінгі ойынға ойнауға желание бар ма? Жігіттер, жаңадан келгелер де бар. Подписаться басып отырамыз, каналға лайк басып қолдап отырамыз, жігіттер. УСС Ковалский 4 килл. Да. Какайырларда жақсыза жимереді ғой. Старт. Да, пайдаланып қоса болады. Арпирларда ондай жерде нам бермейді. Да, 11 команда, бізде 26 игрок. Да, брат, крысилар открыто. Ничего. Желание беріп тұр, Рамазан Қуанышбаев. Да, бізде желание толып тұр ғой.
сіздер көпшіліксіздер ғой жігіттер. Барыңызға мен қайдан тап беремін. Давай, Ковалский. Да, балаларың жарты сол да. Қайтта ойын бар ма? Бірақ Мирамар. Мирамар жігіттер болу керек. Сіздер ойнайын ба десеңіздер болады. Тым Рамазан өз акал басады. Қайдан білейін енді. Көргеніме сенемін ғой. Ескенім емес. Деп қояды еді. Ақыл айтып кетеді дейді. Қайдан білейін, Рамазан жазылып тұрғатын. Яқ, сексуальный никлер автоматически хек болады ма? Неге кірмейді, анау қылмайды, мынау қылмайды. Жазып отырмайлы жейтін. Сексуальный ник кірмейді ешқашан бізде. Біздің абыройға туыр келмейді ғой дейтін никлер. Ой, өлі ешкім қаған жоқ, Ковалский. Машина ешкім керек емес. Жасик. Как ты руками уревесся. Бұл жақта егзя. Да, рефлекс. Как мен висяв. Фактігі сатырта ол бұл жоқардан баса жестер егзерліклері. Бақылауда. Да, кейін тұрыз алады. КК, әмде VCF. Бізде қызық файт көреміз. И оған егзе бақылап тұрғаны. Қызық болып тұрыпты. Бір өзі кіріп барды. Да, төменде. Да, жексер ККЗ голд мұне. Шахинбекті көрсетіп жіберіңдер. Да, Шахинбек азы көрсетем шектер бар болса егерді. Яқ, мен случайно аяғысын шақырып болады жұмыс бойынша. Рамазан Қанышбаев. Яқ. Қалай болмаса стример шеті өзі. Әне голд еді ол, голд. Мен алтын деп өліп өзіне өзі гранатты жарып алды жігіттер. Жасик бұл жақта өзіне өзі балық қудақ қылды. Ай, кетті. Не болды білісерге, не болды жігіттер? Әмесі мен алтын деп ә? Да, лобби ашатын жерде, ашатынды баспайсан да, жоқарда лобби теретін бар. Бегіз Бнязов. Жоқарда. Карта басасы, еще жоқта. Жоқарда поиск сияқты бір зат бар. Брат, дбс жоқ қылайықта, болмайды ол. Қызыға қыз береді, білмеймін. Кетер. Жасик зорға. Өзі қалып қалды. Голд және келді ноқ. Алтынлар тоқтансуға. Кейін, да, VCF, КК, елі тоқтансуға дапты. Кім күшілі? Мен күшілі. Давай! Флеми, Кинг. Да, ошибка бірден келе бере ме? Да, екі қарсылас келіп отыпты. Біреу өзін гранатқа жағады, біреу коктейлге жағады. Екі нок екі жақта өздерімен өздері. Да, елі формада еместер жеп. Да, сорпа пісіріп отыр жеп. Қызық. Кинг. КК, VCF. Мына Томми Джерри өкетті ғой енді, әй. Да, сәді Томми Джерри қылды өзі. 18-ші команда кеп қылды. 7 команда 11 игрок. Да. Жалғасы ойыншылардың ойыны болайын деп тұрыпты. Нала, қыз бала игрок емес.
Да, тең минус болып қалды, алып бере алмай қалды. Ай, апка, бізде ярко болбасын бір өзі. Иско. Бұрын тойтосындағы Royal деңдер үкіміз әзірде ойын тоқтатуға мәжбүр болды. 4 команда 9 игрок. Біреу акула сорпап сұрады да, жігіттер. Дан соған не жазамыз. ID пароль азы беріледі, сол кезде ID пароль жазасыздар. Пароль бар, жігіттер. ID тасталады, сразу сол кезде кіріп қалсаңыздар, кіріп қалғаныңыз 1 минутта толып қалады, жігіттер. Серьезно. 4 команда 7 игрок. Ярко ол бес игрока. Жылан тактикасымен ярко игроклары кіріп баруда. Экзе. Жылан тактикасы ошибка беріп қалды. Миссия провалена. Так, 3 команда. Экзе, PCF, USS. Экзе життер 4 игрок. Фол, әзінде. Әзінде қайыртасынан сол жерде шынымыз жазып чатыңызға. Сол жерге ID пароль тасталады жігіттер. Так, життер, Экзе игрокларынан топ-1. Левинхо, Альфа, Хомчик, Уэра. 16 kill. Жаман емес. Так, да, жігіттер бізде және Экзе игрокларынан топ-1. Алымжан Абдужамилов, да, қолдан келгенше ұмытпауға әрекет етеміз, дегенмен біздер де адамбыз. Да, қолдан келгенше жігіттер. Давай, жігіттер, давай бір 80 лайк қылып тастайық, кейінгі ойында ойнаймыз ба? Желание бар ма? Басып тастайық, жігіттер, уақыт жібермей. Кеттік. Брат, барынша қолдаймыз сізді, да? Дұшер, жігіттер, қолдалар үшін рахмет. Көп, да, бізді қолдаң. Бұл қарпагировканы көтерудің үшін жігіттер өзіңіздің дауысыңыз. Өзімізді көтеріміз жігіттер. Келіп, ешкім шеттен келіп көтеріп кетпейді. Өз азғана халық жігіттер. Өзімізді көтереміз. Бола қойса. ID таста. Жігіттер. ID пароль. 180 лайкты тасталынады. Ал бізде Экзе игроклары қазірде нәтижені таныстырып өтеміз.
экзилклар. Ливинхо, Альфа, Хомчик, Вера. Так, 16 кел. Да, жақсы. Нәтижесі де жаман емес. 16 кел менен топ-1 экзі. Ливинхо, Альфа, Хомчик, Вера. Жақсы. Ақыр жетем как 1 кел екінші орнымызда. Не болды? Екінші орында жараспайды ол 1 кел. Ал үшінші орында VCF. 7 кел. Жаман емес. Жасик Бошев Кинг. Так, 4-ші орында 2 кел. Яркий Искодан. 5-ші орында жігіттеріміз 3 кел. Яркий Сигма. RS Сигма. 6-ші орында жігіттеріміз 3 кел. Да, қыздарымыз да бар бұл жерде. Самурай Рей, Рома, Нала. Да, 3 кел. Ал 7-ші орында так 3 кел. 8-ші орында КК бізде 4 кел. 9-ші орында Вижи, жетем One Way как 2 кел. Ал 10-ші орында 5 кел. 11-ші орында жігіттеріміз так 4 кел. Так 12-ші орында 2 кел. 13-ші орында BCF, VG, Фарида қыз боламыз және 5 кел. Жақсы. Ал 14-ші орында КК 6 кел. 15-ші орында 0. 16-ші орында так Шақынбектен 7 кел. Жақсы. Ойын көрбек деген 16-ші орында 7 кел істеп минус болып қалды. Да, келесі ойында топ көру керек етеміз. Шақынбек 16-ші орында 9 кел. 17-ші орында жігіттеріміз 5 кел. Қыза, Энкес, Гонза. Бұл қарапайым паркинг еді. 18-ші орында 0. 19-ші орында VCF-тен 3 кел. Да, главный состав азды төменірек. Тема қанташы 20-да 6 кел. Ал 21-ші орында так 2 кел. Нилу, Эстеров, Флойда және қыздарымыз баршылық оғада еще жігіттерімізді қалыспайды. Так, 21-22-ші орында 98 кел 1 кел. Кей Кинг Шер Изімбетов так 23-ші орында 1 кел. Ханзодан 24-ші орында 0. 25-ші орында жігіттер Эрка қызда 0. Алында экзероклары топ-1 16 кел. Жаман емес. Давай жігіттер. Кейінгі ойынымызға 180 лайк жігіттер. Қиын емес. Давай қолап кетейік жігіттер. Дальше көтерек контентімізді. Да, жігіттер, болмаса ұйықлаймыз. Қолайық. Сразу кейінгі ойын жігіттер. Жібере береміз. 2 минутта басап кетеді жігіттер. Білесіздер, 1 минут, 2 минут емес, 1 минутта толып қалды жаңа. Қандай тездікпен толды. Бізге айтып көре берсеңіздер болады, ойындардан бізге айтып көре берсеңіздер болады, уже YouTube каналымызда сохранить етіліп қалынады. Шақынбектен жігіттер 7 кел. Ең көп кел қылалған игрок звезда матча. Жаңа 3-ші ойынымыздың жұлдыздары деген. Так, ең жақсы игрок Golden 04. Да, спасение 4. Бізде Экзел Ливиха ең ақырға келді алып, командасын топ-1 алып. Да, топ-1-ді сыйлаған игрокымыз. Да, Экзелуклар жігіттер 16 келмен топ-1 әзірде. Кеттік, жігіттер. Давай, желание бар ма? 180 лайк. Кеттік сразу. Давай, жігіттер. Да, түсіңізде ойнайсыздар деген ол болмайды ол. Басқа шешісіздер деген. Да, жігіттер, 180 лайк қылып тастайық, какой-то 14 лайк. Да, қанпақ кейбір игрокларын қолдау үшін жігіттер, бұл ештеңе емес. Білеміз ғой. Давай 180 лайк. Сразу ID пароль тастап жібереміз, 1 минутта толып қалады, и сонымен прагымызды давам еттіре береміз. Давай, жігіттер, 180 лайк, и 12 лайк қалды, сразу. Кейінгі ойынға. Да, қабылдаймыз, жігіттер. Қағызы жоқ, сыйла, да, сыйла. Қалпақ сыйла. Салам алейкум, алейкум ассалам, жігіттер. Баршыға салам алейкум, енді кіріп кеп атқан. Қоллап атқан баршыға үлкен көп рахмет, жігіттер.
жігіттер экстракшнге канал атуға да қиын дадылап қалған, сол үшін таздан келіп жігіттер подписаться болады, командаға ағза болып қоямыз каналымызға, иә жігіттер. Да, ұмытып қалуыңыз қиын, таздан келген болсаңыздар. Киберспорт Каракалпакстанда киберспортымызды көтеру үшін жігіттер телеграм каналымыз аты сондай. Киберспорт Каракалпакистан десеңіздер шығады. Каракалпак десеңіздер канал аты, Каракалпакистан десеңіздер группамыз бар жігіттер. 4000 телеграмдамыз. 4350 қазірде жігіттер. Да, ссылкаларды тастап қоямыз. Сол жақта да жаңалықтар бар. Скоро турнирдан жоғары алып өткіземіз. Эмоция бай қылып, чөтке қылып. Кеттік қазірде пракқа қайтамыз жігіттер. Прак 4-ші карта. 180 лайк қыламыз жігіттер. Сразу кейінгі ойынға желание асыр жіберек қане. Да, болмаса жігіттер ұйықлаймыз, ұйықлауға мәжбүрміз. Серьезно, да. Қолау керек. Лайк үшін бес, ол сіздердің қолауыңыз дегені жігіттер. Біздер лайк алып, бүйтіп, біздерге бір тиыннан қалмайды жігіттер. Лайк арқылы Карпак геокларын қолауға жатырды бұның астында жігіттер. Да, лайк үшін елі. Екіде пұл бермейді бізге. Да, брат Люсі олақла қойса. Да, Юсі үшін ойнап кетеді бұл кезде. Өзіміздің сыйлап, құрмет етіп, ауызбіршілі ойнап атқан геокларымызда жоғалтып аламыз одан кейін. Да, сен азыр көресің, қалай жинап тастайтын геокларымызды. Алым жалып жемін қасқа болайым шекшер. Осы олай. 180 лайк жестер, қиын емес. Давай, жігіттер. Кет. Давай, жігіттер, жеті лайк, сразу. Салам алейкум, ассалам, жігіттер. Астро гейминг, да, таздан кеп айтқалар бар, сол үшін жігіттер сұрап отқан бай. Болмаса тумайсар ғой жігіттер, басып отқалар от души, рахмет жігіттер. Хиросима, го. Да, қайсы карта болады? Қайсы карта, жігіттер, Мирамар картасы. Да, сен сөйтіп ойнап жүрген жарсың, Альфа. Бір-екі рет топ один алып тұрмаңлар. Өзіңізден кетіп қалмаңлар олай. Қылмайды озат. Ойнап отырыпты, қолдан келгенше күресіп отырып беріп қарамыз. Брат, инста аккаунт қандай? Инста, телеграм каналымызға өтің, әммес жазылған. Инстаграм, тикток бәрінде бармыз шектер. Бізде сол жақтан да күзетсеңіз болады. Да, ішіне кіреміз шектер, подписать басып қоямыз.
Да, жігіттер. Давай. 180 болды ма? Айбро тастап берем жігіттер. Кейінгі ойынға бізде. Да, ашығы баратын. Да, Үйдір самурай. Мұрат, дұрыс қабылдан прикольный. Да, болаға кеттік пе? Уақыт жібермейміз. Ау. Дипро тастап берем қазір. Кет. Дипро, да, алло, достар, да, бірге ойнаймыз. Жігіттер, Бегіс Бірниязов бізде таза екен, бірге ойналар. Да, Дипро, жігіттер. Тастап берем, сразу, да, қапшып аламыз. Сіз. Так, қазір Дипро берем жігіттер. Так. Көп кеткен. Да, тастай жақпын жігіттер. Так, келді. Кеп тұрып еді ғой. Аламай тұрғаным ғой. Жігіттер. Тез кіреміз, е? Бізде прак, 4-ші ойын. Мирамар. Да, уақыт қарамаңыз жігіттер. Уақыт тек уақыт ол жігіттер. Уақыт деген уақыт. Уақыт просто так 12 минут күтуіміз керек дегенмін. Тез толып қалады, білесіздер. Сол үшін арқиян болып қоймыз жігіттер. Да, уже 46 игрок. Так. Как? Что это? Так. Брат, 13 месседен біреуден шығарып жібер. 13 деген не? Кім о?
MG. Осы кетсек, кім сіздер? Мына жігіттер актив боламыз. Так, 69 бізде де жігіттер ары қарай үлгереді. Толып қалу үшін жігіттер командаласпен жайғасаңыздар болады. Ешкім кете алмаймын жігіттер. Просто так командаласпен толық жайласуымыз керек. Некілеріңіз бірдей болу керек. Біреуде деген болмайды. Текілеріңіз бірдей болу керек. Сол кезде ғана шығара аламыз жігіттер. 19 место демейді. Слот делінеді. Да, бәрі сексуальный ник бар ма не? Бар ма сексуальный ник жігіттер? Да, мен байқамайтын ба не жігіттер? Брат, қай слотта бар жігіттер, сексуальный ник жоқ. Так, бізде 69 игрок, әлі уақыт бар. Ha, 72. Қиясын қылын көрді. Жоқ қолысты. Үшінші слот. Үшінші слотта жоқ ол арабский. Стартын жігіттер 0-0-2-де. Так, 2 минут өткен уақытта 12-де жігіттер.
Удачи всем. Да, удачи, жігіттер. Да, жыл қаласар. Фу. Да, старт так 0-0-2'de. Кет, давай қолдап отырамыз жігіттер. 75 игрок, төртінші ойынымызда.
our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive the battle. One for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on time. Take one step for the jump. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive the battle. One for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down.
болды. Дауыссыз. Да, экран баку көбейтшіктер. Микрофон. 11 команда 30 игрок бізде. Так, Рэй, да. Қанша милклар жиналып қапты бұл жерге? МЖ, Керремба, Самурай, Рэй. Кімдер бар? Көрек қане? 11 команда 30 игрок бізде. Самурай. Full open жоғарыда. Да, ол қате болды мүмкін. Дегенмен командастары бар. Энкес Quake. Дауыс қалай жігіттер? Шығып тұрма. Бәрі сазба. Ажаға қалай амалсыздар ма дейді ғой. Ана контентте. Так. Бәрі жақсы бізде. Дегрант. Так, қалай шуды. Рэй, Рэмбо. Минус. Так, қайықта файт бар бізде. Алып берейік. 85. Курама 13-37. Сансет. Да. Демов қантерса кімдер бар бізде? Да, Цеза 2 килл. Сансетті 8 килл жігіттер. Ё-моё. Нилу минус. Не болды, Нилу? 11 килл командасы онда. Ұзақ все бар. Виджи Ронин да бар. РК. Фул команда түрі бізде. Айназар, Хиросима, Иско, Ринат. Давай топ көреміз. Айси, диско, диско, парти, диско, диско. Парти, парти, дежвер, Ринат. Так, Хиросима. Айназар, жоғарда оқылды. Ау, өзін жер болып тұр ғой, Иско. Бірақ кім өткереді? Иманны өзем шектер. Так. Қандай команда бізде? X Яросимай. Атты өлтірген екен сар. Виджи Ронин. Вересус гейминг игрока. Бір килл әзірде. Стар Херо 0. Да, Ковалский әзірде ойын тоқтатқан. Жақсы ойынлар көріп отыр едік. Да, зона кішіреуде. Әддеуір. Курама. Экзевера. Эникс. ПК. Камбек. Да, Цеза. Беру. Да, Курамаға да жақсы. Оқларды тиу керек. Сансет еді бұл. Сансет 4 емес пе? Киллер саны 8. Адамларды қорқып бастап атыпты. Ешқандай берді емес пен жігіттер. Кім берді бұл? Біздер Extraction Game YouTube каналы. Да, киберспорт. Да, Эникс Бека камбэк. Сансет, жақсы.
19 килл. Так, 12 килл. Команда sonunda. Bravo. Смотрите. Да, киллерін алудамайды отырып жүзгер. МЖ, Мажор, Адель, Джоник. Уяра. Машин түтеге масайын бірөзі дамайды да файт. Брат, платинаға шығыпсыз ғой. Ха-ха-ха. Паблик жігіттер ойнап жүргенім жоқ болмай. Жұмыста қолым босап жүрген жоқ. Арғанайым. Ай. Да, корейский аккаунтта өтсем дегендер ма? Глобал аккаунтта мақтай, ешқалды Twitter 74. Да, уйран минут. Когда пол. Да, бұл жақтан файт болды да. Қызық жағдай болады. Сразу, Sunset 13 килл. Ага. Джоник. Нок. Тазалады. Да, жігіттер. Тоғыз команда 24 игрок бізде. РК 37. Арнви. Да. Нок. Адледі бұл. Команда есебіне 5 килл. Шахмет 4 килл алған еді. Енкес Куик. Роман Олеш. Да, тоғыз алу керек. Самурай. Біріз көпір. Да. Минус хам нок және. Сәзі. Көрпірді да. Да, көрді. Ха, деген мен қастарында және адам бар. Да, Sunset командасы. Виджи Рони зона кіруде. Ал ол жақта Коко, ойыншы 17 рока. 2 против соло сияқлы. Бұл жердегі жағдай. Арын 13 рока. Ха, 2-ге 1. Арнви, ойыншы 37. 13-5, ойыншы 37 жігіттер. Мен жаттым Монсоға. Там олап алың стримда. Монсоға жатып тұрам. Көмеге шаршамайын. Братан, рахмет ярбасын. Адушы Бекзат, рахмет қолауларың үшін. Да, ол жақта Сеза да файтқа кіріспетті. Қақтап Сеза. Да, уже файтқа кірісіп болдың ба? Да. Оға толық қой. Киллар саны. Да, зажим зор Сезада. Мантиясы. Онда зажим. Sunset'ın Zaksoy Сяза. Hazırda 7 komanda 19 игрок bizde.
Да, уже ротация жасырды, зонаға кірді. Бірақ жайласқан жерінде адам бар. Виджи игрока адаспасақ. Да, Рони. Ронини де бар. Командасы жоғарыда дегенмен 3-1 қалуда. Game of Hunters vs VG Versus Gaming. Да, жігіттер, видео соқтырсақ лайктарды. Сіздер қоласаңыздар, біз баршасын қылуға тайынбыз. Да, кей, 95 игрока. Да, 95-лерді жақсы ойнап отырыпты. Жылы 95 емес, 95 регион. Төрткөлден бұлар. Қарақалпақстан жігіттер қанша үлген екен білесіздер. Төрткөл районынан. 95 регион кланы. Game of Hunters. Надо пушку. Так, хер. Қойды, өзің басып ал, стар. Айгет қалай етіп тұрсың? Сеза. Ұстай алмады. Да, зонада өзі. Минус. Oyuncu oldu жеті. Сеза еді бұл. Минус. Да, бұл жақта не? Қыпшақ. Who is next? Энкес Ғазиз, Энкес Қарекен. No killer sleep. Да, киллсіз ұйықламайтын командамыз. Да, әзірде бір килл. Соң үшін ұйықламай тұрыпты, тірі елігі дейін. Екі команда. Game of Hunters vs No killer sleep. Қайсы командадан топ көреміз, жігіттер? Так. 4-3 жағдай, Game of Hunters 3. Дегенмен, экзилкларында да топ көрдік қой, алдың ойымызда 3 ғана болса да. Sunset Noak. Әзірде алдыға сүйреп отқан Game of Hunters сүйректарынан бірі Sunset. Даже минус. Сезада бортализаторлар сепсі алады. Закс ойда. Нок. Нок екінші. Поезден да, зонада. Да, зонада нок. Ал, Энкес Қарекен бір өз қалды жігіттер. Нок. Атең ұлы. Онда сарышы. Жан күйдіріп. Топа не алып бере алды. No killer sleep, Энкес.
4 kill жасаймын. Топқа дейін жігіттеріміз. Қарекең әмде шаптан 2 kill, 4 kill команда есабында жігіттер. Ал екінші орында Team of Hunters. Sunset'те 14 kill, жаман емес, меніңше ең көп kill алған игрок қазіргі ойынымызда. Даже бүгінгі общий Sunset бүгінгі 14 kill. Бүгінгі ойынлардың ішінде ең көп kill алған игрок даже. Sunset. Заксой 2 kill. Нилу. Так, 0 дегенмен топ 2. Давай деп тұрған шығар хотя бы, Нилу. Так, Цеза. Қазірде 8 kill, жаман емес. Ойын соңына қарай ойын ашылып еді. Так, 24 kill. Топ 2-де тұрған командамыз. 24, и бірінші орында 4 kill. Ал үшінші орында 95 игроктары. Бұл жаман емес. Кейден 7 kill, Кейден ойын ашылып отыр екен. Шар 3, 11 kill. 95 игроктарынан. Үшінші орында. Төртінші орында 13-37, 5 kill, Бека, Коко, Конор. 5 kill мен 13-37. Ал 5-ші орында Ярко Волвес командасы. Игроктары 1 kill, да? Дегенмен бұлардың есабында бүгінгі бірінші ойынымызда топ 1 бар. Және болама прак. Да, қайдам жігіттер. Топ қамаған болса, орнына бұт кеп жібергеміз. Жақсы емес пе? Давай актив болыңыз. Жалықпай сонша уақытта жібермей, бір практы сонша күттіріп басағана бұт кеп жіберек жігіттер мұның орнына. Реакциялары шоңыз бе? Шоңып келген, реакцияға шоңып келген еліктарымыз бар. Соларды көрсетіп берейік. Оған дейін жігіттер қолдап отырсаңыз да болады. Так, жігіттер 6-ші орында командамыз 1 kill, 7-ші орында командамыз 4 kill, Энкес жігіттер 1-ші орында, 18-ші орында Арнвис, Альпик, так, 1 kill. 10-ші елклар, 9-ші орында МЖ Шахымбек, так, 6 kill, 10-ші орында Экзе, NX0, 11-ші орында EKR3, Орсымокер, Team of Hunters 12-ші орында 1 kill, 13-ші орында Қарапайым Қарекең 1 kill, 14-ші орында Бро Фокси 0, 15-ші орында жігіттеріміз 0, 16-ші орында VCF 2 kill, не істеп жүрсіз? VCF 16-ші орында, 17-ші орында Жой КХС 2 kill, 18-ші орында MG бізде таза команда 3 kill, 19-ші орында 0, 20-ші орында КК игроктары 0. Да, турнир уровень командамыз. Командаларымыздың бірі КК. Так, Unix 4, так, 2 kill. Да, 22-ші орында жігіттеріміз 4 kill, 23-ші орында 0, 25-ші орында 0. Жігіттер әзірде no killer slap, да, келсі жоқламаймыз деген команда. No killer slap, солай емес пе? Перевод. Так, 4 kill командасы бұнда. Әзірде топқа дейін. Да, ойын ақырында болсам, ойын көрсет алды. Ақыр топқа ойнап, топқа дейін алып кет алды. Энкес. Бірақ Team of Hunters жаман емес. 24 kill. Топ 2 үшін. Жаман емес қой. Да, 5-ші қарта жігіттер буткемп. Табыр қол Ерангел. Да, қайдам жігіттер? Давай 200 лайк болса Ерангел қоп беремін жігіттер. Серьезно. Да? Жігіттер. Давай 195 лайк болса буткемп и 200 лайк болса жігіттер. Сразу Ерангел. Прага ашылады. Ха-ха, так. Давай жігіттер қолдап отырамыз. Го, Ерангел, бро, да, давай. Көреміз қазір, Ерангел. Қаласеңіздер. Сіздер қаласеңіздер бола береді жігіттер.
Öyle bir reklama koyup vereyim mi orada? Koy de. Koy de. Bir yez verse ya. Niye? Dur koyan dedi ama az önce. Ya sana verirsin de bir yerden. Sana verirsin de. Да, gerekmez. Kontaklar tazlayın içilir. Gittik be. Bootcamp her şey içer. Давай. Bootcamp. Kıyın emez. Да, өзім сен рэкке шығарым жасап қой.
Okay. Что там, жігіттер? Қазір ID пароль тасталынады. Ұйықтаған жоқпыз, бәрі саз жігіттер. Ассалаумағалейкум, уалейкум ассалам. Ассалаумағалейкум. Что там, Жарабай, қалай? Ебай, талмай қалады деп ойлайсың ба деймін, Ау, телеграмдағы рекламачиктер тастамай тұраң. Так, жігіттер, ендігі өткен баршаға ассалаумағалейкум. Так, қолдап отырамыз, лайк басып, алло, да, ID пароль, жігіттер, тастай жоқпын. Да, демалып алған болсаңыздар, енді буткемпке. Да. Так, жігіттер, Санук, буткемп. Менде бар ма еді? Да, бар екен. Жігіттер, кіреміз, тез. Не болып жатыр? Не гап? Мәккәмі? Да, Мәккәм. Әмесі. Жігіттер, буткемп, именно Сануктағы PUBG-дағы ең қорқынышты, ең файтқа толы жер буткемп. Как будто ана Counter-Strike'тағы так Dust 2 деген болды ғой, так сондай үйреніп кетті жігіттер. Да, бізде бәрі. Аз қойып тұрмын, микрофон жағым сазлап алайын шоға. Жігіттер, ID пароль. Азыр шоқа микрофон жағым сазлап алайын. Микрофон баға көп қалды, сонда жерді туырлағымызым. Давай. Жігіттер. ID пароль тасталды, жігіттер. Кіре берін газымен. Ты просто играешь? Да, просто играю. Давай вместе играем. Хочешь играть? Хуснадан Лайф. Сейчас играет так киберспортсмен Каракалпакистан. Республика. Ау, ештеңе. Representing Uzbekistan. Дәп, английсінше оқып кетейін ба жігіттер? Так, бізде 192. 26. 60. Білесің ғой мен зөрі. Так.
кір жағдай көрейік. Жігіттер, бізде буткеп. Дуо режим қой, дуо. Бізде дуо режим болған жақсы ғой. Командалық емес. Буткемпте буткемп болма. Да. Давай, всем играем буткемп. Кім реакцияға шоңып кетті жігіттер? Реакция көрсетемедегілер. Да, көремшіктер, қалпа керуклар реакциясын тексереміз енді әзірде. Пароль, бір. Да, серверді ойнату керек, Жора. Нөл-бір, 10 емес, не тазас кеттім. 0-1, неше еді? 0-6 дейік. Қашан қой себебі? Саған осы. Тез кіреміз, буткемпке ондай көп уақыт қойылмайды. Ал, уже 15 игрок бізде. Так. 5-ші ойын бізде. Да, содан кейін 2 рет буткемп болу керек. Нөл-бір 10 деп пон ғой. 0-1 6. Жігіттер, уже 4 минут қалды. Кеш қалды ма, кіріп болмайды ғой. Буткемп жігіттер. Кеш қалмадыңыз. Буткемп алу керек. Брат, VIP кик болды ма? VIP? Неге VIP кик болады? VIP өзіміздің братчиктер ғой, өзіміздің әнлеріміз ғой. Неге кик болады VIP? Көрсет, что там? Қалай болса жақсы, қалпақ сала жігіттер. Кіріп болмайды ғой. Жора, буткемп деген карта ашылды. Қайтып түсіндірсем одан қалай кіру керек екен. Лоббиға кіріп кетпедің. Түсіндің? Күйдіресің енді. Санук деген карта тарту керек. Санук. Қияр жігіттер. Қалай амансау жақсы. Вансионак, PUBG. Шүкір. Донат кеметрға. Қандай донат? Донат көрсем жігіттер. Қаралпақ киберерлікларға қолау жолында.
Донатлар келіп отырыпты бізге. Ванс. Жігіттер, бола ма еще ойын? Да, буткеп жігіттер бізде. Ванстан 14.999 сом. Надыша қолаулар үшін рахмет жігіттер. Кіріп қоя тұрға алу, да, жігіттер. Шоқа, сен бетте сағат 2 минут алдында ма? Ауылдасың ғой, Шоқа? Да, жігіттер, Ванстан 14.999 сом. Да, от души рахмет, бола ма еще ойын? Азыды буткеп болады, Ванс. Кіріп ойнасаңыздар болады. Донатлар үшін рахмет жігіттер. Да, турнир үшін жұмсалады, құда қаласа барлығы. Да, одан да алдын. Қолаулар кеп атыпты. Рахмет. Так. Цезадан жігіттер 9.999 сом. Қадолға өмет чаршамарайды ба душе. Цезадан қолаулар. Так, тағы да бар. Бізде Мирас PUBG да бар. Да, Цеза қадолға өмет чаршамарайды бар, да. Цеза бұл контент мейкер бізде білесіздер, да? Да, одан кейін. Қазірде донатлар шығып келеді. Мирас PUBG. Да, қалай енді кетіп отырма, стрим болады баса берең, да. Донаттың жігітлер үлкен кішісі жоқ. Қолап отқан баршыға рахмет. Қолданмаған бот, себебі бұл қарекең болмайды. Өзіміздің геройлар бәрі. Өзіміздің геройлар сіріп топ. Қазір реакцияның етін көріп жігіттер. Так, это зеро. Ха. AMG. Да, минус это наркотик тем. Бұл Өзбекстан главный игрока. Ал AMG. Кто за команду бізде? Да, Кер Рэмбо. Да, Жигма. 13 команда бізде. Буткем үшін жетерлі. Тез-тезден жігіттер басқа жібереміз. Уақытқа сенбеген сатқа. Сіздер қолап отырсаңыздар, буткем дәлше болады. 13.37. Кер Рэмбо. Да, қарапайым қарекең геройлар да бар. Кер Тайгер, Гонзо және қарапайым қарекең Сансет бәрін бір қарап шығатпыз. Так. Ойыншы Альпик, Рос, Ванас. Да, жаңа донат еткен геройларымыз. Ойыншы Альпик, да. Так, бізде 10 игрока, Рос бізде таза команда. Так, Сансет, жақсы. Келдер сізген көрдік, ойынымыз оңында. Давай, кеттік жігіттер. Буткемп бұл. Реакция шоңып көгелер. Көреміз. Уй, Шоқа! Да. Кетіп қалуға жақын өтеген мен. Сансетті өзі кетіп қалды. Рэмбодан. Файт көрдік. Да, жігіттер аң-таң болып, ашылып, бір жағымыз ашылып қалса өзі нок болып атқан боламыз. Соң үшін абайды болу керек, шаққан болу керек. Оға да шақалып талап етіп буткемп бізде. Ванс бұл. Рос игрока. Да, ДБС болды. Аха, я. Екеу бұл. Да, минус ол жаққан кен. Минус. Да, қандай шығып кетілді.
Stars. Шок. Гонзо. О, мен жақта қандай файтлар жағы. Ал. Ұлыбек. Да, командаласын тұрғызалды. Да, онда өзіміз Роял. Ал бұл жақта Хасачи. Минус. Хасачи, қоласын келді. Бұл жақта қарапайым қарекең. Минус, да. 5 команда 7 игрок. Да, буткемпті сапына түскендерде барға ұқсайды. Минус. Газадан. Рос Ванус әзірде. 7 килл. Так, Рэмбо бар. Хасачи. Буткемп қасында. Да, біздер. Кер, братан, Рэй, не істеп жүрсіздер? Біздер буткемп дедік. Санук деп жазбадық даже. Айбыла, оқылмады. Ничо, құлсар. Да, кеттік. Каррембо. Рос Ванс. Брюза. Дальше тазалайма. Көреміз. 7 игрок. 7 киллі бар. Ең жақсы килл. Дегенмен топа не ала алама. Бұл да реакция жіктер көрдіңдер. Басқа елдің киберюкларына кемемес юкларымыз. Прақларымыздан бөлек. Әме өзін көрсетеді енді. Прақларымызда жіктер команда үшін, клан абырой үшін жіктер көрескен едік. Енді әркім өзі үшін реакцияларын көрсетеді. Да, Рэмбо. Ванс. Да, Хасачи, Роял. Ой, болмайды ғой олар. Сіздерге киік емес қой. Жат күтіп олатын. Буткемп дегенбіз біздер. Ішіндегілер. Файтта кірсет, и файтта ұстат, кейінгі ойын сразу ашып кетеді жігіттер. Дайын боламыз, е? Рэмбо еді, Вансты тоқтата алды. Кәр Рэмбо. Да, бөлмедім, кәр қарылпақ бүгін формада ма қызық жағдай. Болды, жігіттер. Кәр Рэмбо буткемпті таздай алды. Дегенмен Рос Ванс, Рос игрока. Жақсымен көрсете алды. Да, қалғалары буткемпке кірмесе екен ойын таусылды. Олай файтқа кіріскен болмайды. Буткемпті реакция көрсету керек жігіттер. Болды, Кәр Рэмбо туап бізде. Көрдік ойында, и екінші ойынға жігіттер кеттік. Кәр кіргілпақ. Дайынбыз ба? Кейінгі ойынға. Давай жігіттер, 200 қоптасайық қолдаушылар. Қайда? Да, зор ойын болып атырыпты, жігіттер. Оғады топ игрокlar барлығы. Да, оқамады ма? Зиян жоқ.
дайын боламыз жігіттер. Қазірде кейінгі ойын ашылу керек. Жігіттер, именно буткемпке түсіңдер, сыртқа түскенлер ләж болса алып бермейміз оларды. Себебі біздерге буткемп деп айтылған. Кіруіміз керек, буткемпке түсуіміз керек. Жігіттер, ID тастадым, кіреміз, және буткемпке. Так, жігіттер, тездетеміз, Ой, ана 5-ші орынды жіберіп қойған. Жігіттер, тездетеміз. 0,23. Какой-то 5 минут қалды, жігіттер.
аласай бол. Так, біздер қалай қосылсақ болады? Күйдіресің. Саған өзім үйретем, телеграмға жазсайшы. Кетіп тұрсаң. 10 команда, 17 игрок бізде. 17 игрок. SG Анбу таза игрок. Шоқа да бар бізде. Буткемпке жігіттеріміз кіруде. Қайсы игроклар келуде? Альфик, Ванс. Қайсы игрокымыз келді? Біз бірінші Альфик, Ваш Смокер. Да, бұл жерде Ваш Смокерді файт көреміз мүмкін. Да, Ванс. Жерде Ваш Смокермен файтта істемелі қылалды. Так. Гонза. Да. Гонза минус. Давай, жігіттер, қолда отырамыз. 8 команда 12 игрок. Янта Шоқа, наркотик тем игрок. Ал бұл жақта MG. Таза командалар, жігіттер. Бізде таза игроклар келуде. Олар қалай ойнауын білмейміз. Бәлкім Өзбекстан елінен келіп отыр. Я Қазақстан, Қырғызстан білмейміз. Бәлкім өзіміздің елі. Ой, шудыға. Да, екі өлесе болады. Ок, Коко. Каракалпак. Да, минус. 3 команда. Рос, Ванс. Да, ақырағы топ поднял шанс. Ванстан 4 килл, Альфиктен 2 килл. Ал команды сауында 6 килл. Аха. Рос, Ванс. О, чё за... Нупщик! Не болып кетті. 4 килл. Күтіп алып жаман өйткен ғой бұл. Бізде Лобек қазірде. Да, Нопщик. Да, Джага. Топаны алды. Бұл жерде Нопщик ең көп килл. Әзірде Нопщик қатыста 4 килл. Буткемпте. Лобек қазірде ең жақсы игрок. Джага. Да, ақыры килл алып, топты алып бере алды.
Давай жігіттер, кейінгі ойынға таймыз ба? Давай 200 лайк қылып жіберейік. Жігіттер, лайк басып қалар. Жаңағы келгендер. Так, жігіттер, уже ашылып отырыпты. Кейінгі ойынға, иә? Тел қатпаса бәрін айырамға. Хусер, да. Ничего. Да, ID жігіттер келді. Кіреміз, тездетеміз. Да, буткемпке ешқандай ID пароль жігіттер. Лайк соратқан шыққан. Давай қолып отырайық хотя бы. Таздан келгендер 200 лайк қылып жіберейік жігіттер. Тонер, пулыма, брат. Да, Тонер. Командар қызығып беріліп ойнау үшін иіп турнирдің жамғарма дейді ғой өзбекшесі. Фонды турнирдің как full приз суммасы жақсылау болу үшін. Да, подписка салымында пулла қойылды дегенменен көр емес. Азғантай сумма қойылады. Хотя мынандай сквадтан қатынасқан. Мәселен бір сквад, бір кланнан бір команда қатынасады ғой, 4 игрок 1 минут. Қапылғанда 4 игрок қатынаса, соның біреуінің өзі мә деп пеш жіберетін пулдан қоямыз. Бірақ шеттен кейін командалардан пул пракымыз актив болмаған командалардан пулда көбірек аламыз, 4-5 есе көбірек аламыз. Қапылғанда 4 есе. Себебі бұл жерде именно турнир өткізген жағдайда Қарақалпақстанның абыройы кетіп отырыпты жігіттер. Өзбекстан кланлары келсін Қарақалпақстан. Да, Қарақалпақстан абыройы жігіттер, бұл жерде ойыншық емес. Мен өзім ұтып беремін. Именно каналға барлығына жауапкершілікті өзім мойныма аламын. Танақ болып өтеді әмме ойыншылар. Әмме наразылар болған жағдайда әмменің пікірі тыңдалады. Кеттік, жігіттер, 7-ші ойын, ең ақырғы ойын бүгінгі. Өткен. Да, уже 16 игрок бізде. Үшеу топ бір аламға. Корейский брат.
келіп қалып болса егер. Аха, Хусар көреміз қазір. Хусардан топ-1 көреміз қазір. Жігіттер қалып бақсыла. Да, 200 лайк пабгелер қалып бақсыла. Жігіттер, давай 4 лайк қалды. 200 қыз береміз. Ja, әзет бұл реакция көрсетіп тұрмайыз ба жігіттер. Ал қайсы команда, қайсы игроктарымыз топ-1 ала алады. Квами игрда әзірде. Так, 3 минут қалды жігіттер. Дегенмен басында онда болған ғой. Жігіттер. F-18 майор бізде. Таза командалар. Каррембо. Топ-1 дейін көрбек алдың ойнымызда. Ситуация. Аха, хороший план. Что за женено? Мяс. Каррембо королы. Да, команда болыпты. 3 килл. Жақсы, тимейтlik қыла алды. Кәсі қар екен. Нокилер септік 2 килл. 7 команда 10 игрок қазір атамызда қалуда. Да, бұл жақта 2-2 файт. Файт болған жақын.
Булона, братан. Рай. Да, экзерклары. Сирах. Нокте. Жақсы командалық ойын көрсетілді. Молодец. Так. Исқар екен. Давай жігіттер файт көрек.
Да, бірге екі. Және ашыңдар. Ойын. Баршыға рахмет. Қолаулар үшін. Сежи амбы. Бір өзі. Тезірек файтта көрсету керек қой, жүре бермей. Өзі буткемп қой. Аха, бір азайталды. Минус. Да, бұна жатыс болмайды, жексер. Сежи амбы. Жексер бізде. Да, буткемпті тазалай алды. Амбы. Молодец. Әзірде тосылды. Қарақалпақ. Сой үшетіп жүріп көрмейтін болса. Мына жүрсе. CG амбо. Так, топ-1 жексер әзірде буткемпті тазалай алды. Ал, жексер, баршыға рахмет, қолыларың үшін. Баршыға тыварларың үшін рахмет, жексер. Күнде бізде. Да, жатысы айырып көптер. Бұндай жатысы болмайды бізге қарекен керукларына. Так, күнде жексер. Extraction Game YouTube каналына. 21:00-ден бастап қосылады жігіттер, күнделікті уақыт. Бізде прак күнде 7 карта болады жігіттер. Кіре береміз. Обычный прак өзі жігіттер 4 карта, изіне 3 буткемп деген 7 карта болғанда. Да, онда режимді өзгертеміз жақында жігіттер. Қазір қосса болыңдар, ертең кешеге. Баршыға рахмет, адуды. Bitti mi? Да.